Мектепке барар жолда ол тіпті апатқа ұшырамағанына және мектепті бітіргеннен кейін ғана оянатын комаға түскеніне өкінеді. Ол мектепке келгенде біз оның өмірінің неге соншалықты бақытсыз екенін білеміз. Оның сыныптасы Сук ғимараттың басында тұр. Содан кейін кенеттен секіреді. Мен бәрі осы уақытқа дейін қалай жеткенін есіне алады. Біраз уақыт бұрын мектептегі бұзақылар Сукқа Les Mus Rebels таяғын берді. Оны қолында ұстаған адам мектептің ресми париясына айналды. Оны бәрі мазақ етіп қорлады. Өкінішке орай, мен оларға қарсы тұруға тым қорықты. Ол олардың қолынан ұзақ уақыт бойы азап шеккеннен кейін, олардың нысанасына басқа біреу түскеніне жеңілдеп қалды. Енді біз олардың неліктен қаншықтарға қарсы қару ұстағанын білетін боламыз. Бұған дейін сыныптағы ең ықпалды оқушы Янг дәрістің бейнежазбасын көріп отырған. Ал мұғалім сол сабақты түсіндіріп жатқан. Қарапайым сыпайылықпен ол оған сабақ бергендіктен бұл орынсыз екенін айтты. Дөрекі студент оның түсініктемесі қорқынышты деп жауап беріп, оны қорлай бастады. Осы кезде Сук ақыры босап, оған жеткілікті болды деп ұрды. Бұл бұзақылардың қаншықты жаңа құрбанына айналдыруына себеп болды. Мен болып жатқанның бәріне куә болды, бірақ қарсылық білдіре алмады. Ол жағдайды мұғалімдерге жеткізгісі келгенде, олардың өздері шошып кеткенін байқады. 2 жыл бұрын басқа мектептің мұғалімін бір оқушы өлтіріп кеткен. Ол және Сук сияқты оқушыларды ешкім құтқара алмайтынын түсінген, мен үмітін үзді. Сук бұл шындықты да түсінді. Сондықтан ол өз өмірін қиды. Осыдан кейін полиция тергеуге келді. Мен өмірінде бірінші рет оның қайғы қасіреті ақыры аяқталады деген үміттің ұшқынын сезінді. Бұзақылар бұл үмітті тез арада жойып, оған полиция ешқашан ештеңе жасамайтынын және олардың дұрыс екенін айтты. Іс жабылып, мен мектептен қуылған рөліне қайта оралуға мәжбүр болды. Ол тіпті Суктың істегенін істеуге тырысты, бірақ оны соңына дейін жеткізе алмады. Кейінірек, ол сыныпқа қайтып бара жатқанда, басқа бұзақы оны еш себепсіз ұра бастады. Әдеттегідей, оған ешкім араласқан жоқ. Содан кейін кенеттен бір адам пайда болып, бұзақыны итеріп жіберді. Бәрі аң-таң болды. Бұзақы қарсы тұру үшін орнынан тұрды, бірақ ер адам оны одан да қатты ұрып, кішкене құрмет көрсет, балам, деді. Мен сенен үлкенмін. Хиян мен оның бандасы оның кім екенін білуді талап етті. Бұл адам өзін жаңа мұғалім ретінде таныстырды. Хиян дереу наразылық білдіріп, мұғалімдерге оқушыларды ұруға тыйым салынғанын айтып, барлығына бұл оқиғаны видеоға түсіруді бұйырды. Тағы бір бұзақы оны не, ұстаз деп мазақ етті. Қазір камералар жұмыс істеп тұрған кезде мені ұра алмайсың ба? Деп жауап берді әлгі адам жайбарақат. Сен мұны өзің сұрадың. Бәрібір оны камералардың алдынан ұрдың. Барлығы шошып кетті. Тіпті мектеп директоры да оны сұрауға келді. Әлгі кісі өзін білім басқармасының инспекторы ретінде таныстырды. Бұл жаңадан құрылған үкіметтік ұйым сыныптастарының қорқытудан өліп жатқанына мән бермейтін оқушылармен және осындай оқиғаларды жасырған мектептермен жұмыс істеу үшін құрылған. Директор ешкімге оқушыларды ұруға рұқсат етілмегенін айтты. Инспектор олардың кеңсесінде сөз жеткіліксіз болған кезде физикалық күш қолдануға рұқсат етілгенін айтты. Директор оны кабинетіне апарып, оның әдістері ол жерде жұмыс істемейтінін түсіндірді. Өйткені кейбір оқушылар беделді отбасылардан шыққан. Инспектор бұл ықпалды оқушылар оқитын Сук сыныбын басқаруды өз мойнына алуға ниетті екенін айтты. Олар оған әкесі ұлттық партияның маңызды қайраткері болған Хен туралы ескертті. Инспектор жай ғана жымиып, онда ол менің сүйікті шәкіртім болады, деді. Ол сыныпқа кіргенде бұзақылар қиындыққа тап болғанын бірден түсінді. Ол Сук есіміне жеткенше сабаққа қатысуды тексере бастады. Содан кейін ол барлығынан Суктың не үшін өлгенін білетіндерін сұрады. Бір оқушы әзілдеп, Сук мектептегі үлгермеушілікті жеңе алмады және ақымақтықпен өз өмірін қиды деп жауап берді. Инспектор оны бірден ұстап алып, бүкіл сыныптың көзінше ұрып жіберді. Сыныптасыңның өлімінен кейін де өкінбейсің. Ол олардың тым болмаса аздап ыңғайсыз екенін байқаған кезде, ол барлығына отжимания жасауды бұйырды. Хан оларға өз орындарында қалуды бұйырды. Инспектор бұйрықты қайталады. Ешкім орнынан қозғалмады. Хан күлімсіреп, олар сенен гөрі менен қорқатын сияқты, деді. Инспектор Ханның басынан ұстап, үстелге лақтырып жіберді. Жүр, маған батылдығыңды көрсет. Отжиманияны баста. Қорыққан Хиян мойынсұнды. Қалғандары оның жолын тез ұстанды. Түскі ас кезінде Хиян басқа студенттерді тағы да қорлай бастады да кезекке тұрды. Инспектор оны тоқтатып, сен шынымен де барлық істеріне аяныштысың ба? Деді. Егер сіз тамақ жегіңіз келсе, кезектің соңында тұрыңыз. Хиян оны елемей, тамақты күшпен алып, лақтырып жіберді. Инспектор оны тепкілеп, кешіріңіз, балам, мен біреудің тамақты менсінбеуіне шыдай алмаймын, деді. Содан кейін ол оны тазалауды бұйырды. Күннің соңына қарай Хион ашуланды. Ол ашуын бейшара Минге бұрып, достарын тазалауға қалдырып, үйіне қайтты. Содан кейін ол одан да қатты күйзеліске ұшырады. Инспектор тікелей Хионның үйіне барды. Ол Хионның әкесі Рюмен кездесіп, оған, мен сенің ұлыңды алып бара жатырмын, деді. Сіз оны ешқашан дұрыс тәрбиелемегендіктен, ол достарына жұмысын аяқтауға көмектесе алады. Рю оның батылдығына таң қалып, оған араласпауды ескертті. Инспектор жай ғана, мені өкіндірші, деп жауап берді. Содан кейін Ханның құлағын тартып, жуынатын бөлмелерін тазалауға мәжбүр етті. Инспекторды жақтау үшін Хан басын бірдеңеге соғып, әкесіне телефон соқты. Инспектор, сенің ақымақ ұлың өзіне зиян тигізді деп қолын бұлғады. Менің кінәм неде? Бұл арада Ян әдеттегідей Мингті азаптай берді. Инспектор мұны білгенде Минге өзін қорғай алмаса,
қашып кететінін айтты. Содан кейін ол оны күнде жүгіруге үйрете бастады. Кейін олар кешкі асты бірге ішті. Инспектор бұл туралы ата-анасына айтуды бұйырды. Мен ата-анасының жұмыста үнемі бос емес екенін айтты. Инспектор оған оның орнына сенімді ересектерге сене алатынын айтты. Мен алғаш рет үмітті сезінді. Хеннің әкесі Рюге келетін болсақ, ол тікелей білім министріне хабарласты. Ол өзінің және басқа да беделді ата-аналардың үндемейтінін ескертті және білім беруді қорғау басқармасын жабуды талап етті. Содан кейін ол алдағы сайлау науқанына байланысты маңызды баспасөз мәслихатына кетті. Бірақ ол келгенде оны пара алу жанжалдары мен әйелдермен байланысын әшкерелеген тілшілер қоршап алды. Жасырынуға тырысып, ол залға кіріп, оның ішінде министр күтіп тұрғанын көрді. Министр бәрін реттегенін айтты. Рю себебін түсіндіруді талап еткенде, министр бұл кабинетті дайындауға 2 жыл жұмсағанын және оған қарсы шыққан кез келген адам осындай тағдырға тап болатынын түсіндірді. Рю көптеген саясаткерлер одан да нашар екенін айтты. Министр мақсат сенікі емес деп жауап берді. Бұл сенің ұлыңда. Сен құласаң, ұлың да құлайды. Көп ұзамай Рю қамауға алынды. Мектепте оқып жүргенде хан қудалаудың жаңа нысанасына айналды. Оқушылар оған Лес-Мыс Рейблс таяғын берді. Шектен шығып, ол олардың барлығын тірідей өртеп жіберуді ұйғарды. Инспектор келгенде, оның алдында темекі шегіп тұрған. Хиян үрейлене бастады. Өйткені оның айналасына бензин төгіліп үлгерген. Ол инспектордан оттықты сөндіруді өтінді. Оның орнына инспектор оттықты лақтырып жіберіп, оны одан сайын қорқытты. Хиян мейірімділік сұрап, жалынғаннан қатты қашып кетті. Содан кейін ғана инспектор өртті сөндірді. Ол ханға Суктың да өлімнен қорқатынын еске салды. Бірақ хан қорқыту арқылы өмірін құртқандықтан, Сук басқа амалын көрмеді. Хан қанша өкінсе де, Сук ешқашан қайтып оралмайды. Ол бұл кінәмен мәңгі өмір сүруге мәжбүр болады. Сонда біз шынымен не болғанын көреміз. Хиян шырындарды мазақ еткенде, Сук үндемеуден бас тартты. Ол әкесін мектепке әкеліп, барлығын директорға хабарлады. Хаянның әкесінің ықпалынан ештеңе болған жоқ. Оның орнына олар Соктың әкесіне оны басқа мектепке ауыстыруға кеңес берді. Олар тіпті әкесін жұмысынан айырды. Үмітін үзген Сук Фионнан әкесін аямауын өтініп, кез келген нәрсені істеуге уәде берді. Оған Хиян салқын түрде өзіңді өлтір деп жауап берді. Өкінішке орай, Сук дәл осылай істеді. Енді Хиян ақыры көзіне жас алды. Бұл шын жүректен өкіну ме, әлде жай ғана қорқыныш па, белгісіз. Көп ұзамай Хиян мен басқа да бұзақылар Сока ісі қайта басталған кезде қамауға алынды. Ақыры олар әділеттілікпен бетпе-бет келеді. Кейінірек инспектор 2 жыл бұрын қайтыс болған қыздың қабіріне барады. Діни қызметкер де сол жерде. Екеуі де оның қазасына әлі қайғырып отыр. Сол кезде қоғамдық пікір білім беруді қорғау басқармасына қарсы болды. Көптеген адамдар ешбір мемлекеттік мекеме оқушыларды ұрып, соғуға құқылы емес деп санайды. Тілшілер министрге шабуыл жасап, оның адам құқықтарының осының бәріне қандай қатысы бар екенін сұрайды. Министр ашуланады. Ал адам құқықтары қайда? Студенттер күн сайын қорлықтан көз жұмады. Мұғалімдер шошып кетті. Көптеген оқушылар мектепке жеке академияларға барар алдында сабаққа қатысуын атап өту үшін ғана келеді. Мен репетиторлыққа қарсы емеспін, бірақ білім министрлігі ретінде біздің міндетіміз студенттер үшін қауіпсіз ортаны қамтамасыз ету. Студенттер тіпті бұл күш қолдануды қажет етсе де, ол қазіргі студенттер бұрынғыдай емес екенін қосады. Олардың кейбіреулері бандалармен байланысты. Білім алу жолында тұрған кез келген адам жауапқа тартылады. Банда мәселесі өте өзекті болып отыр. Кейінірек біз Хан есімді техникалық училищеге ауысатын жаңа студентпен танысамыз. Мектеп оқу орнынан гөрі қараусыз қалған ғимаратқа ұқсайды. Ақыры ол басқа оқушыны байқайды, бірақ бала бірден оған шабуыл жасамақшы болады. Қорыққан жаңа келген адам оны қорғау үшін ақша ұсынады. Оқушы оған жаны ашиды және бұл мектеп басқа мектептерге ұқсамайтынын ескертеді. Жаңа оқушы одан сайын қорқады. Ол сыныпқа кіріп, өзін таныстырғанда барлығы банданың мүшелеріне ұқсайды. Ол жайбарақат отырады. Бірақ басқалары оны құлатқандай, кітабын ашуға да үлгермейді. Содан кейін олардың барлығы мұғалімге оқулықтарын ұмытып кеткендерін айтады. Мұғалім үмітін үзіп кетіп қалады. Оқушылар бірден қаруларын алып, бір-бірін көшіре бастайды. Олар электротехника факультетіне барады. Онда бір студент дизайн бөліміндегі біреуден кеудесіне татуировка жасатуды сұрайды. Бұл кезде бірінші бөлім екінші бөліммен төбелесіп, бір-бірін есінен танып қалады. Жаңа студент Бон не болып жатқанын білмейді. Оның жалғыз сабырлы сыныптасы Джо электротехника факультеті мен автомобиль факультетінің үнемі төбелесіп жатқанын түсіндіреді. Олардың жетекшісінің назарын аудару үшін Бон жетекшінің кім екенін сұрайды. Сонымен бірге директор инспекторға мән жайды түсіндіреді. Басшы Хьюк есімді студент. Ол мектепке сирек барса да, оның сыртындағы бандаға жатады. Оның әлеуметтік желілері сәнді брендтерге, ақшаға, алкогольге және шулы кештерге толы. Студенттер оның назарын аудару үшін үнемі күреседі. Бір күні Хье күтпеген жерден электротехника бөлімінің бастығына хабарлама жіберіп, онымен кездескісі келетінін айтады. Ұрыс керіс бірден тоқтайды. Автокөлік бөлімінің бастығы қол астындағыларды қызғанып, ұра бастайды. Ол тіпті Бон мен Джоны бір-бірімен төбелесуге мәжбүр етеді. Джо, үндеме, Бондқа кейіп танытуды бұйыр. Бонд дәл осылай жасайды. Осыдан кейін Джо жеңіліске ұшырады деп жарияланып, олардың жеке сөмкесіне айналады. Олар оны өз күштерін өлшеу үшін пайдаланады.
оны ұрып, соғып, шабуылдарын бағалауға мәжбүр етеді. Бұл сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес қорлау. Джо бәріне шыдайды. Кейін үйіне қайтып бара жатқанда, ол өзін шаршағандай сезінді. Бонд өзін кінәлі сезінеді. Ол үшін сөмкесін алып, үйіне апаратын. Джо оны Раменге үйіне шақырады. Бонд Джоның анасымен өмірінің қаншалықты қарапайым екенін көреді және Джоның мектепте болашағын қалай құрғысы келетінін түсінеді. Келесі күні Бонд инспектормен кездеседі. Инспектор оны көргенде, біз Бондның оның қызметкерлерінің бірі екенін білеміз. Студент емес. Бонд қорлаудың құрбаны болу үшін кінәсіз болып көрінгендіктен, инспектор оны көзілдірігі арқылы не болып жатқанын жасырын түрде жазып алу үшін оны мектепке орналастырды. Енді инспектор оған қауіпті жаңа тапсырма беріп жатыр. Барлық оқушыларды арандатып, олардың соңынан қууға мәжбүрле. Бон оларды қорлап, қашып кетеді. Олар спорт алаңына жеткенше бүкіл мектеп оның артынан қуады. Барлығы ішке кірген бойда инспектор кіріп, қақпаны құлыптайды. Ол өзін таныстырады. Бір оқушы оны бірден таниды. Олар қарапайым студенттер емес екендіктерін және басқалар сияқты оларды басқара алмайтындықтарын мақтан тұтады. Инспектор жай ғана сұрайды: "Сенің қандай ерекшелігің бар?" Олар оны асықтырады. Бір сәттен кейін олардың бәрі жерде жатыр. Содан кейін олар оған ұрылған иттер сияқты мойынсұнады. Ол өткізіп алған нәрселерінің орнын толтыру үшін жаңа қатаң сабақ кестесін енгізеді. Олар қарсылық білдіруге тырысқанда, ол оларды қайтадан ұрады. Содан кейін ол тәртіп деңгейіне әрең сенетін мұғалімді әкеледі. Ол олардың оқулықтары қайда екенін сұрағанда, тек Джода ғана бар екен. Инспектор Джоға бұйырады. Басқалар оны қайта жазып жатқанда, оған тақтаға сабақ жазсын. Оқушылар тіпті қаламдары да жоқ деп мәлімдейді. Инспектор электротехника бөлімінің бастығына қарап: "Ал, саусағыңыз әлі де жұмыс істеп тұр. Солай емес пе?" Және ол сылтау енді ешкімді құтқармайтынын анық айтады. Ол саусағын кесіп, қанымен жазды. Содан кейін ол қаламды алып, жазуды жалғастырды. Ал қалғандары сабақты көшіру үшін қаламдарын қарызға алып жүгірді. 5 минуттан аз уақыт өткен соң, олар жоғары қарап, оның тақтадан бәрін өшіріп қойғанын көрді. Уақыт бітті. Жазуды аяқтамағандардың бәрі соққыға жығылды. Көлік бөлімінің бастығы ақыры ашуланып жарылды. Бұл не? Қалай болғанда да, бұл әрекеттер соншалықты маңызды емес. Инспектор, білесің бе, не деп жауап берді? "Сенікі дұрыс. Жүріңдер, ер адамдар. Іс жүзінде аздап жұмыс істейік." Ол олардың барлығын көлікке апарып, оны тексеруді өтінді. Олар бас тартқан кезде, ол екі бөлімнің басшыларын ұстап алып, оларды көлікке итеріп жіберді де, нағыз жүргізу шеберлігін көрсете отырып, тегіс бақыланатын сапар жасады. Бұл үшін студенттер оны құрметтей бастады. Өкінішке орай, бұл екеуі ештеңе үйренбеді. Олар мектептен қашып, Хьюгқа шағымдануды шешті. Мәселе онымен қалай байланысуға болатынын білмегендіктен болды. Бонды іздеп жүріп, олар көмектесетін бірдеңе тауып алып, оны өздерімен бірге жүруге мәжбүр етті. Олар ақыры Хитпен кездесіп, инспектордың үстінен шағымданды. Сол түні инспектор олардың қайда бара жатқанын сұрағанда, олар риза болып қайтты. Олар инспектордың біткенін, оның қалған күндері санаулы екенін, енді Хик бұл іске араласқанын сенімді түрде айтты. Көп ұзамай Хик мотоциклімен келіп, әсерлі көрініс көрсетті. Шынымды айтсам, бұл студент үшін тым үлкен болып көрінді. Ол қорықпай, бірден инспекторға шабуыл жасамақ болды. Инспектор Хьюгты азғыру үшін жемді әдейі тастап кеткенін мойындады. Алғашында Хьюг оны шынымен жеңе алатындай көрінді. Ол тіпті инспекторды жерге құлатып үлгерді. Оқушылар бәрі бітті деп ойлады. Деді Хик оларға мақтанышпен: "Көрдің бе, сені біреу мазаласа, маған айт. Бәрің менің қорғауымдасыңдар." Шәкірттері оның атын айта бастағалы жатыр еді. Кенет олардың қатарына тағы бір дауыс қосылғанын естіді. Инспектор да ән айта бастады. Бәрі орнында қатып қалды. Сосын инспектор орнынан тұрып, ойнауды қойды. Бұл жолы ол Хикке қатты соққы берді. Оқушылар шошып кетті. Осы уақыт ішінде министр басқа саясаткермен кездесуге қатысты. Олар инспекторды бұрынғы сарбаз болғандықтан бұл лауазымға лайықты емес деп сынады. Сарбаздың білімге қандай қатысы бар? Министр, бүгінгі студенттерге қараңызшы, деп жауап берді. Сіз шынымен де қарапайым мұғалімдер оларды жеңе алады деп ойлайсыз ба? Бұл балалар құбыжықтарға айналды. Егер біз оларға тәртіпті үйреткіміз келсе, бізге құбыжықтармен күресуге қабілетті адамдар керек. Дәл осы сәтте Хак өзі тиесілі бандаға қоңырау шалып, қосымша күш сұрады. Олар бірден келді. Хак оны құтқарылды деп ойлады. Бірақ оның орнына инспектордың оларды да толығымен жойып жібергенін бәрі шошып кетті. Осыдан кейін олар одан кешірім сұрап, қайта кешірім сұрады. Инспектор олардан кешірім сұрамауды өтінді. Ол оларға Джодан кешірім сұрауын айтты. Джо алғашында бұл жерде ерекше ештеңе жоқ сияқты әрекет етуге тырысты. Бірақ кейін кенет көзіне жас алды. Олардың оған жасаған әрекеті оны қатты ренжітті. Инспектор оларға егер олар білім алуға қызығушылық танытпаса, олар жай ғана мектептен кете алатынын айтты. Бірақ олардың басқа оқушылардан уақыт алуға құқығы жоқ еді. Сыныптастарыңның уақыты сенікі емес. Кейінірек министр баспасөз мәслихатын өткізіп, Хан мектебінің жетістіктері туралы айтты. Ол бірнеше жаңа ережелерді жариялады. Енді бірде-бір оқушыға татуировка жасауға рұқсат етілмейді. Татуировкасы бар кез келген адам оны алып тастауы керек. Бандаға кірген кез келген студент ересек қылмыскер ретінде
ретінде қарастырылады және бұдан былай кәмелетке толмағандар туралы заңмен қорғалмайды. Мотоцикл мінуге және темекі шегуге де тыйым салынады. Нәтижелері айтарлықтай болды. Кон мектебіндегі өмір айтарлықтай жақсарды. Джо алғаш рет сыныптастарымен бірге шынымен бірге оқыды. Министр мен инспектор оның жетістіктеріне қатты қуанды. Содан кейін Бонд шағымдана бастаған сияқты. Ол өтемақы алғысы келді. Өйткені ол өз ақшасының көп бөлігін жұмсады. Ақша миссия кезінде жұмсалды. Мұнда пара, сол жерде жұмсалған шығындар, сондай ақ қорқыту салдарынан жоғалған ақша. Бұл сома күлкілі түрде аз болды. Қалғандары оған күліп, өтініш беруін өтінді. Ол ақшасын қайтарып алады. Сонымен бірге кеңсені жабуды талап еткен саясаткер ескі фотосуреттерді қарап шықты. Олардың арасында 2 жыл бұрын қайтыс болған қыздың жерлеу рәсімінен түскен суретте болды. Діни қызметкер мен инспектор сол жерде тұрып, әбден күйзелді. Біз инспектордың онымен шынымен айналысқанын білдік. 2 жыл өтсе де, ол әлі де оған болған оқиғаның әділетсіздігін және оның қалай өлгенін қабылдай алмады. Бұл оқиға бізді 2 жыл артқа қайтарады. Инспектор мен оның қалыңдығы темекі шегетін студенттерді байқаған кезде бірге серуендеп жүрген. Ол оған араласпауды бұйырды. Студенттер бұл күндері шошып кетті. Ол, сонымен не болды, деп жауап берді. Сен мені мәңгі қорғайсың ба? Егер мұғалімдер оқушылардан қорқа бастаса, біздің өміріміз одан сайын қиындай түседі. Ол оқушылардың қасына барып, олардан темекі алып, оларға ақыл кеңес беруге тырысты. Өкінішке орай, ол оны қорғай алмайтын күн келді. Оның шәкірттерінің бірі қиындық тудырғаны белгілі бала оны өлтірді. Сот отырысы кезінде студент өкінетінін айтып, оны шын жүректен жақсы көретінін айтты. Инспектор бұл сөздерді естіп, өзін әрең ұстады. Ашуланып, ол студентті көлігімен басып өтпек болды. Діни қызметкер оны тоқтатты. Содан кейін біз бұл әйелдің діни қызметкердің қызы екенін білдік. Инспектор тынышталғаннан кейін діни қызметкер оған студентті өлтіру оның болашағын құртудан басқа ештеңе істемейтінін айтты. Оның орнына ол білім министрі болғаннан кейін кеңсе құруды жоспарлады. Ол қызы сияқты жаман мұғалімдер үшін әділдік іздейтін кеңсе. Егер инспектор көмектескісі келсе, ол оған қосыла алады. Дәл солай болды. Қазір қыздар мектебі бұл істі тергеуді алғаш рет қолға алды. Бұл іс оқушыны қорлады деп айыпталған мұғалімге қатысты. Студент оны айыптаған видеосын жариялады. Көп ұзамай мұғалім өз өмірін қиды. Бұл жалды жәбірленуші қарапайым студент емес еді. Ол Инстаграмда 600 мыңнан астам жазылушысы бар танымал блогер болды. Бонд бұл мәселені шешуге алаңдайтынын мойындады. Өйткені қыз өте танымал және олар шынымен де көп дауды қажет етпейді. Министр не деп жауап береді? Біз де қорқуымыз керек пе? Жазықсыз мұғалімнің өлімнен қорқуы жеткіліксіз бе? Сонда біз олардың мұғалімнің кінәсіз екеніне неліктен сенімді екенін білеміз. Атақты қыз әдетте сабаққа алаңдап, үнемі тікелей эфирде болатын. Бір күні мұғалім оның телефонын тартып алған. Кек алу үшін ол басқа оқушының шашын қырқып жатқан мұғалімнің монтаждалған видеосын жариялады. Барлығы бірден интернеттегі мұғалімге секірді. Мұғалім онымен бетпе-бет келгенде, ол тек оқушыға көмектесіп жатқанын және оны қорқытпағанын түсіндірді. Оған әріптесінен басқа ешкім сенбеді. Бұл әріптес Юнмен мәселені шешуге уәде берді. Ол Юнны кеңсесіне шақырып, оның бейнені өңдеп жатқанын көргенін айтты. Ол оның мұғалімді әдейі жаман етіп көрсеткенін білді. Юн бәрін жоққа шығарды. Ол оған бейнені өшіріп, жақсы адам болуға кеңес берді. Ол әсіресе абдырап қалды. Өйткені оның үлгерімі оның әрқашан үздік студент болғанын және мұғалімдермен ешқашан жанжалдаспағанын көрсетті. Сонымен кенеттен не өзгерді? Юн оған жай ғана салқын күлді. Кет. Ол бірден киімі мен сыртқы келбетін білдіріп, видеоға түсіріп, оған шабуыл жасады деп жалған айыптады. Бүкіл ел жарылды. Тіпті оның әйелі де қоңырау шалып, бұл рас па деп сұрады. Интернет қолданушылары ол туралы сұрап, оның барлық жеке мәліметтерін, тіпті кішкентай балалары оқитын мектептерді тапты. Оның үйінің сыртында оны түсіріп, әшкерелеу үшін үнемі әсер етушілер пайда болды. Бұл кісі шыдай алмады. Ақыры ол қайтыс болды. Одан кейін жұрт мейірімділік танытты ма? Мүлде емес. Кейбіреулер тіпті оның жерлеу рәсіміне фильмнің мазмұнын түсіру үшін қатысып, оның өлімі оның жасаған әрекетін жоққа шығармағанын алға тартты. Джон есімді мұғалім қатты ренжіп, Юнға бұрылды. Ол одан шындықты айтуын өтінді. Өйткені мұғалімнің оған зиян тигізуі мүмкін емес еді. Юн көзіне жас алды. Мен неге өтірік айтуым керек? Содан кейін оның тікелей эфирде екені белгілі болды. Ол ізбасарларына жарайды. Болды, мен түсініктеме беремін. Өйткені мұғалім мені мәжбүрлейді, деді. Жұртшылық бірден Джонға да қарсы шықты. Жағдайды бәсеңдету үшін директор Юнгты кабинетіне шақырып, оның не қалайтынын сұрады. Ол Джон Коның бұрынғы мұғалімінің орнына олардың сыныбының сынып жетекшісі болуы керек деп жауап берді. Джон келгенде оқушылар бірдеңе дұрыс емес деп күдіктенді. Ол мұнда Юнмен болған оқиғадан кек алу үшін келген болуы керек. Олардың көзінше Юн енді құрбан болды. Мұның бәрі оның өз айла-шарғысының нәтижесі болды. Баяндаманы аяқтағаннан кейін Бон миссияда қандай рөл атқаратынын сұрады. Қалғандары әзілмен оған студент болып киінуді ұсынды. Мұны елестету өте қорқынышты болды. Барлығы күлуді тоқтатқаннан кейін инспектор оларды тыныштандырды. Менің орныма олардың экипажындағы бір әйел келеді. Біз оны жақын арада кездестіреміз. Оның есімі Хан. Ол өте ебедейсіз және жүріп бара жатқанда сүрініп кете жаздады. Бірақ ол Джонмен бірге сыныпқа кіріп, өзін таныстырады. Оған ешкім мән бермейді. Ең әдеттегідей тікелей эфирде. Ханды байқаған сәтте ол оны нысанаға алуды ұйғарады. Ол досынан Ханнан пластикалық ота жасатып
жасатқан жерін сұрауын сұрайды. Мүмкін ол тіпті бұрын түсірілген суретті барлығына көрсете алатын шығар. Қорлау анық. Хан сабырлы түрде: "Әрине, жаным", деп жауап береді. "Маған кеудемді кішірейту операциясы жасалды. Бірақ қыздар, сізге бұл қажет емес екені анық". Бүкіл сынып шошып кетті. Содан кейін хан Юнға тікелей эфирді тоқтатуды бұйырады. Юн оған қарсы шығады. "Неге оларға бұл туралы өзің айтпайсың?" Сөзбен жауап берудің орнына хан телефонды қолынан қағып еденге құлатады. Оның дауысы мүлде өзгереді. "Бәрі жақсы, кішкентай томбойлар. Телефондарыңды беріңдер". Ол жасырған телефондарының барлығын табу үшін арнайы құрылғыны пайдаланады. Содан кейін ол өзін күзет қызметкері ретінде таныстырады. Ол барлық дәліздерге қауіпсіздік камераларын орнатуды бұйырады және ережелерді түсіндіреді. Ең маңызды ереже: оның бұйрығын ешкім орындамауы керек. Осы кезде инспектор мұғалімдермен танысады. Ол оларға оқушылардан зардап шеккен кез келген адам бұл туралы хабарлауы керек екенін айтады. Мектеп директоры шәкірттерінің періште екенін бірден айтады. Инспектор оған сенбейтіні анық. Хан қыздарды ауыр жаттығуларға мәжбүрлей бастайды. Кейін инспектор мен Бонмен кездеседі. Олар оның да инспектормен бірге әскерде болғанын айтады. Бұл Бонға қатты әсер етті. Содан кейін ол оның біраз ақылсыз болуы мүмкін екенін түсінеді. Тіпті инспектор оған студенттермен кісі өлтіруден басқа барлық нәрсеге рұқсат етілгенін айтады. Бұл мәлімдеме үлкен сенім тудырмайды. Кейінірек хан Бонға мектептегі ең қауіпті жер асхана екенін айтады. Үзіліс кезінде ол оның дұрыс екенін біледі. Қыздар ол жерге кіріп, қорқытып, қалағанын алып, төлемей кетіп қалады. Күннің соңында хан Юнды және басқаларды алып кетпей кетуге тырысып жатқанын көреді. Ол оларды тоқтатқанда, Юн кездейсоқ мұғалім Джон олардың артынан тазалайтынын айтады. Хан оны бірден ұстап алып, тазалауға мәжбүрлейді. "Егер сіз қандай да бір орынды пайдалансаңыз, оны өзіңіз тазалаңыз. Неге біз сізден кейін тазалауымыз керек?" Хан жұмысын бітіріп, кеңсеге кетеді. Инспектор одан қыздың әлеуметтік желідегі аккаунттарын тексеріп, мұғалімдеріне жала жапқан жазбаларды табуын сұрайды. Хан тез ұйықтап қалады да бұл тапсырманы Бонға тапсырады. Келесі күні Бон тапқанының бәрін басып шығарады. Хан шәкірттеріне дәлелдер келтіріп, сыпайы түрде түсіндіреді. Егер олар осының кез келгенін қайталаса, олар жала жабу үшін сотқа тартылады. Қыздар болып жатқанның бәрін талқылай бастайды. Олар Ка мен Яонды тағы да еске алады. Олар әрқашан Кның кінәсіздігіне сенетінін мойындайды. Дәл осы сәтте олардың артында Яон пайда болады. Әңгіме бірден аяқталады. Осы уақытта Джон ол туралы жарияланған бейнелер мен фотосуреттерді қарап жатыр. Студенттер желіде ол туралы белгілі барлық дерлік ақпаратты, соның ішінде оның үй мекен жайын жариялады. Қорқыту оған қатты әсер етеді. Ол тіпті мектеп өміріндегі қиындықтардан құтылу үшін жеке академияға жұмысқа орналасты. Өкінішке орай, директор оның беделі оларға жеткенін айтты. Ол Юнның да өмірін сәтті құртқанын түсінеді. Бір қызығы, осыдан кейін Юн оған мейірімділікпен қарай бастайды. Бүкіл сынып кенеттен ілтипатты және сыйластыққа ие болады. Хан Джонға бұған көнбеуді ескертеді. Олар сенің эмоцияларыңмен ойнайды. Оның күдігі Юн Джонға жақындап, тікелей эфирде бірге өнер көрсетуді ұсынғанда расталады. Мақсат барлығына олардың қазір жақсы қарым-қатынаста екенін көрсету. Оның орнына Джонға тек тексеру комитетін сынау керек. Юн басқа студенттердің де оларды ұнатпайтынын айтады. Джон ақыры олардың шынайы мақсатын түсіне бастайды. Ол қайшылықты сезімдерді сезіне бастады. Содан кейін инспектор оған келіп, қалыңдығы туралы айтады. Ол оның шәкірттерінің бірінің кесірінен қалай өлгенін түсіндіреді. Біз оның әскери қызметтен оралып, қолында өлгенше оның тіршілікті қамтамасыз ету аппаратында қалғанын білдік. Содан кейін ол таң қалдыратын шындықты ашады. Олар Камен болған оқиғаға байланысты бұл мектепке ешқашан бармаған. Олар бірнеше оқушы жасырын түрде көмек сұрап, хабарлама жібергендіктен келді. Джон бұл хабарламаларды оқығанда ол қатты әсер етті. Келесі күні ол Юнға тікелей эфирге қатыспайтынын қатты айтты. Оның үстіне ол Юнға сынып алдында сұраққа жауап беруге мәжбүр етеді. Юн бас тартқан кезде Джон оның қолына сызғышпен ұрады. Содан кейін ол сыныпқа өзінің әлсіздігіне өкінетінін айтады. Бұдан былай ол оларды дұрыс бағыттауға тырысады. Бұл оқиға Юнның мақтанышына қатты әсер етті. Ол мұны оңай қалдыра алмайды. Ол тағы бір жазба жариялағалы жатқанда, оның бүкіл аккаунты өшірілгенін көреді. Барлық жазбалар жойылады. Содан кейін қудалау туралы толық бейне жүктеледі. Бұл жолы ешқандай өңдеу қажет емес. Ақымақ қыз кездейсоқ оның әрекетін видеоға түсіріп алған. Көмілдем кінәсіз. Бұл ақыры дәлелденді. Бәрі Юнның қаншалықты жиіркенішті болғаны және атақ-даңқ үшін жазықсыз адамды қалай жойғаны туралы айта бастайды. Бәріне қарамастан, Джон ол үшін әлі де алаңдайды. Ол тіпті ханның жағдайын білу үшін оған хабарласты. Сол кезде Джонның есігі шырылдады. Бұл Юн. Ол кірген бойда Джонға: "Сен Коның өліміне себепкерсің", деді. "Сен кез келген басқа мұғалім сияқты екі жүздісің. Егер адамдар менің өлгенімді қаласа, онда бәрі жақсы. Мен өлемін, бірақ мен сені өзіммен бірге алып кетемін." Ол Джонға шабуыл жасайды. Осы кезде Юн балконнан құлап кете жаздады. Джон инстинктивті түрде оны құтқаруға асығады. Нәтижесінде оның орнына Джон құлады. Бірақ соңғы секундта біреу Супермен сияқты алға секіріп, оны көтеріп алды. Құлаған соққы оның орнында болды. Ал Юнға келетін болсақ, ол басын көтергенде оның дәл алдында тұрған ханды көреді. Ол ешқашан бетпе-бет кездескісі келмейтін және өзін қолына алған адам. Хан Юнның көзіне қарап,
оған өмір сүруді жалғастыру керектігін айтты. Ол өзінің істеген ісімен және көптеген адамдарды ренжіткенімен келісуге мәжбүр болды. Хен Джонды құтқару үшін өзін қатерге тіккен кейіпкерін шығарып салу үшін төменге түсті. Ол әлі де маймыл сияқты айналып жүрді. Оның басынан жеңіл ғана жарақат алып, аздап қан кетті. Джон шошып кетті. Көп ұзамай министр тағы бір баспасөз маслихатын өткізіп, ведомствосының жетістіктерін мақтанышпен жариялады. Алайда бұл жолы оппозициялық саясаткер кері соққы беруге шешім қабылдады. Ол өзінің баспасөз маслихатын өткізіп, министрдің 2 жыл бұрын шәкірті өлтірген мұғалімнің әкесі екенін ашық айтты. Ол сондай-ақ Чойдың онымен құда түскенін және олардың үйленуге дайындалып жатқанын хабарлады. Оның айтуынша, бүкіл кеңсе жеке себеппен кек алу үшін құрылған. Бұл әлі де бала болған студенттерден кек алу болды. Бұл хабар жан-жаққа тарап кетті. Хан есептерді көріп, Чойдан бұл рас па деп сұрады. Ол сабырлы түрде е деп жауап берді. Хан бұған мән бермей, жұмысқа көңіл бөлуге тырысты. Осы кезде жаңа бизнес пайда болды. Оқушы мұғалімге шабуыл жасады. Бұл жай ғана мұғалім емес, бәрі жақсы көретін және өте құрметтейтін қарт адам еді. Олар мектепке келгенде Хан қуанған Чойды көріп, амандасуға жүгіріп келді. Бон мұғалімнің өз оқушыларын жақсы көретінін және өз жұмысын өте жақсы атқаратынын түсіндірді. Ол мектепке келгеннен бері оның рейтингін басқа халықаралық мектептер арасында жоғарылатып келеді. Хан абдырап қалды. Егер ол сондай тамаша мұғалім болса, оқушы неге оған шабуыл жасады? Ол оқушыны сұрап жатыр еді. Хеон. Ол үнсіз отырды. Эмоциясыз дерлік. Ренжіген Хан Бонға барды. Бұл жігіт әлдебір тәкаппар жеңіліске ұшыраған болуы керек. Бон басын шайқады. Ол жеңілген емес. Ол шын мәнінде бүкіл мектептегі ең жақсы оқушы. Хан таңғалды. Ол Хеонға қайта оралды. Сенің бағаң менікімен бірдей. Сен мұғалімге шабуыл жасау арқылы болашағыңнан қалай бас тарта аласың? Және кез келген мұғалімге ғана емес, Чол мұғаліміне де. Осы уақытта Чой әдеттегідей сөйлесіп, Чолдың қасында отырды. Ол Хеонның неге оған шабуыл жасағанын сұрады. Чол Хеонның өзі құрған арнайы оқу тобына қатысқанын түсіндірді. Алайда Хиан сабақты жиі өткізіп жіберетін және сабаққа көңілі толмайтын сияқты. Ақырында Хиял бұл мәселені талқылау үшін ата-анасына барды. Бірақ олар мейрамханасын басқарумен айналысты. Сондықтан ол оларға бұдан былай ауыртпалық түсірмеуді шешті. Осыдан кейін Хиян кенеттен оған шабуыл жасады. Екінші жағынан Хиян ақыры Ханға оқиғаның өз нұсқасын айтып берді. Чол ешқандай себепсіз отбасына қонаққа келді. Көп ұзамай Хиянның академияда оқу үшін ақы төлеуді тоқтатты. Содан кейін ол ата-анасының қаржылық қиындықтарға тап болғанын анықтады. Себебі біреу олардың мейрамханасына құрылыс кезінде заң бұзушылықтар туралы хабарлады. Нәтижесінде ол жеке сабақтарды бастауға мәжбүр болды. Чол мұны да байқап, жеке тәрбиешінің атын сұрады. Көп ұзамай тәрбиеші кенеттен Ханға оны бұдан былай оқыта алмайтынын айтты. Өйткені ол өзінің болашағына және университетке түсу жоспарларына назар аударғысы келеді. Ханның көзқарасы бойынша бұл оқиғалардың ешқайсы кездейсоқтық емес. Ол бұған Чолдың жауапты екеніне сенімді болды. Хан бұл оқиғаны орынды деп тапты. Ашуланып, бұл туралы Чойға айтты. Ол оның Чиялдың бейнесін көріп, оны мақтағанын жақсы көрді. Жеткілікті, деді ол сөзін бөліп. Мүмкін бұл адамдар сіз туралы дұрыс шығар. Мүмкін бұл кеңсе шынымен де студенттерден кек алу үшін жасалған шығар. Чой оған жай ғана қарады. Егер сіз солай ойласаңыз, онда бәрі жақсы. Сосын ол кетіп қалды. Осы уақытта Бон мектептегі ең жақсы оқушылардың рейтингін қарап шықты. Күткендей, Хен бірінші орынды иеленді, бірақ ол бір түрлі нәрсені байқады. Келесі 10 студент бір академияда оқыды. Ол академияға студент кейпінде барды. Қызметкерлер оны кіргізуден бас тартты және оның шын мәнінде студент емес екенін бірден түсінді. Бақытымызға орай, Джо келіп, оған сәлем айтты. Бұл оған күдіктенбеуге көмектесті. Екеуі кешкі асқа бірге шықты. Оларға бұрынғы сыныптастарының кейбірі қосылды. Олардың өмірінің қаншалықты жақсарғанын көрген Бон олардың атқарып жатқан жұмыстарын мақтан тұтты. Кейінірек ол өз баяндамасын жазып жатқанда, Ханның ашуланып далада жүгіріп келе жатқанын байқады. Ол жүгіріп келе жатып, өзінің өткенін есіне алды. Ол да бір кездері мектепте қорлық көрген. Оған көмектескен жалғыз адам Чой болды. Ол оған тек көмек сұра, мен саған көмектесемін, деді. Ол одан көмек сұрады. Сол күннен бастап оның бүкіл өмірі өзгерді. Сондықтан ол қатты ашуланды. Оны құтқарған адамның өзі ойлаған зұлым адам болуы мүмкін емес еді. Келесі күні ол қателескенін түсінді. Ол Целмен тікелей бетпе-бет келді. Шынын айтайық, сен Ханды алдағы емтиханды тапсыра алмайтындай етіп жазалағың келеді. Егер Хан емтиханды жіберіп алса, оның рейтингі төмендейді. Бұл 11 оқушы су үздік 10-ға кіретінін білдіреді. Әрбір екінші орын алған оқушы бір дәрежеге көтеріледі. Кездейсоқ. Бұл студенттердің барлығы бір академияда оқыды. Академия Шаолмен байланысты, деп жалғастырды Хан. Сенің ескі мектебіңнің оқушысы Янг тамаған шәкіртақы алып, осы мектепке бару керектігін айтты. Бірақ сен оның отбасының бизнесі мен оқуын бұздың, сондықтан ол маған ілесе алмады. Сью осылай өз орнын алды. Шаол мұның бәрін бос сөз деп санады. Содан кейін ол Сьюдің анасымен кездесуге келісті. Ол өте бай әйел болып шықты. Ол қызын мектепке баруға мәжбүрледі және Сьюдің алғашқы 10-қа кірудің орнына 11-ші орынға ие болғанына риза болмады. Шаол оған Хеон емтихан тапсырса да, оның назарын аударып,
жауаптарын дұрыс есте сақтаса, қызы әлі де одан асып түсетініне уәде берді. Өз кезегінде әйел оған айтарлықтай қолдау көрсетуге уәде берді. Хан мектепке қайтып келгенде ол әлі де ренжіді. Бон Чойды бағаламағанын түсіндірді. Юн қамауға алынған сәттен бастап Чой одан сұрақ қойып, мұғалімдерді соншалықты жек көруіне не себеп болғанын білді. Сондықтан олар осы мектепке келді. Олардың шынайы мақсаты Хенді Чолдан құтқару болды. Хан шошып кетті. Неге ол маған ештеңе айтпады? Енді ол оған күмәнданғаны үшін өзін одан да нашар сезінді. Өкінішке орай, олар тойламай тұрып апат болды. Команда бұрынғы істерді тергеу әдістері мен мінсіз мұғалім Чолға тағылған айыптары үшін кенеттен қамауға алынды. Тіпті министр де қамауға алынды. Чой бұл жоспарды Чол мен оны қолдайтын ата-аналар әзірлеген деген қорытындыға келді. Олардың мақсаты айқын болды. Емтихандар біткенше оларды қамауда ұстау, сондықтан олар Хонға көмектесе алмайды. Министр Бонға бұрылды. Сені командадан ауыстыруымды өтінген жоқсың ба? Бон ыңғайсызданып күлді. Мен ойымды өзгерттім, сер. Соңында бәрің маған ұнадыңдар. Діни қызметкер күрсінді. Тек мені тыңда. Содан кейін ол Бонның аудармасы туралы құжаттарға қол қойды. Нәтижесінде Бон әлі де бостандықта жүрген команданың жалғыз мүшесі болды. Емтихандар келесі күні басталды. Олардың барлығы Сюдің жауап парағын қарап шықты. Ол шошып кетті. Әр жауабын жатқа білген қыз бәрін дерлік қателесті. Бұл қалай мүмкін болды? Содан кейін ол бір нәрсені түсінді. Емтихан өзгертілді. Ол келесі сынақтан бас тартуға асықты. Дәл осы сәтте Чой пайда болды. Ол ақыры түрмеден босатылды. Ұстаз, сіздің емтиханнан бас тартуға құқығыңыз жоқ. Ол барлық хиді қуып жіберді. Чол тағы да араласуға тырысты. Чой күлді. Мұны бірге тыңдайық. Содан кейін ол бүкіл мектеп үшін Чол мен Сюдің анасы арасындағы әңгіме жазбасын айналдырды. Бұл ғана емес, Чой шындықты ашты. Емтиханның өзі өзгеріссіз қалды. Тек сұрақтардың реті өзгерді. 11-ші орынға ие болатын Сю материалды толық түсінбеді. Ол жай ғана жатқа үйренген нұсқасы бойынша жауап берді. Бұл емтихандардағы ақпараттың ағып кетуіне байланысты әйгілі жанжалдар сияқты болды. Студенттер сұрақтарды түсінбей жауаптарды жаттап алды. Бұл қарапайым өзгеріс бәрін ашты. Ол үнемі емтихан қағаздарын төгіп отырды. Ал сұрақтарды жасырын түрде қайта реттейтін адам Бонд болды. Осы айлакерліктің арқасында олар ақыры оны ұстап алды. Сонымен бірге министр тікелей эфирде өткен қоғамдық тыңдауларда сөз сөйледі. Адамдар кеңсе шынымен де жеке кек алу үшін құрылған ба деп ойлады. Министр тікелей кек деп жауап берді ме? Егер бұл білім беру жүйесін жақсартатын нәрсе болса, бұл өте жақсы. Содан кейін ол Шаулды және оған пара берген барлық ата-аналарды көпшілік алдында әшкереледі. Бұл ата-аналардың бірі тіпті оған шабуыл жасаған саясаткермен бір саяси партияға жататын. Бүкіл топ қорланды. Сол кезде министр бір нәрсені анық айтты. Олардың бөлімі тек студенттердің істерін тергеп жатқан жоқ. Ол мұғалімдерді де жауапқа тартты. Мұғалімдер оқушыларды қанаудың орнына басшылыққа алуы керек еді. Олардың жетістігі мен Цоланың қылмыстарын әшкерелеуінің нәтижесінде қоғамдық пікір олардың пайдасына өзгерді. Хянның өзі оларға алғыс айту үшін келді. Ол қатты толқыды. Олар оны болашағына көңіл бөлуге шақырды. Ақыры Чолды тұтқындаған кезде Чой оны Юнға алып келді. Ол оған өзінің әрекеті үшін Юнның түрмеде отырғанын айтты. Содан кейін өте ерекше оқиға болды. Бұл жолы әңгіме бастауыш мектеп туралы болды. Олардың сонда болған алғашқы күнінде мұғалім анасын шығарып салғаннан кейін өз өмірін қиюға әрекеттенген. Одан белгілі бір адамды ешқашан кешірмеуін және күнделігін оқуын сұраған хабарлама. Хан оны дер кезінде тоқтатты. Ол мұғалімнің не істегісі келетінін түсінбегендей кейіп танытып, оның ыңғайсыздығын сейілтті. Осыдан кейін Хан оны және басқа мұғалімдерді психологиялық тексеруден өткізді. Нәтижелерге сүйене отырып, ол мұғаліміне демалыс керек екенін айтты. Ол сондай-ақ мұғалімнің анасы кеңсеге хабарласып, көмек сұрағанын айтты. Мұғалім оның сыныбын кім ауыстырады деп уайымдады. Ол жойылады деп сендірді Хан. Жаңа мұғалім өте мықты. Бұл жаңа мұғалім Чой болып шықты. Бір кездері ол әдеттегі қара киімінен бас тартты. Өйткені қазір ол басқа нәрсемен айналысуға мәжбүр болды. Кішкентай балалар мен балалардың өздері оны әбден тоздырды. Ұстаз, маған бақа жаса. Мұғалім, мен дәретханаға баруым керек. Күні бойы ол оларға көмектесу үшін алға артқа жүгірді. Сол күні кешке үйге келгенде ол өзімен өзі сөйлесіп, қалыңдығының суретін қарап, сенің жұмысың шынымен де қиын болды ма? Деп сұрады. Шындығында, бұрынғы мұғалім ұлы балаларының кесірінен қиналмаған. Ол сабақ беруді қатты ұнататын. Алғашқы күні ол оқушыларын шын жүректен қарсы алып, оларға өздерін таныстыруды ұсынды. Бір бала ұялшақ болып көрінді. Сондықтан ол оған мейірімділікпен көмектесті. Содан кейін ол анасынан онымен қалай сөйлесетініне мұқият болуды сұрайтын хабарлама алды. Өйткені оның сезімдері ренжітуі мүмкін. Сан бәрін түсінді, бірақ анасы мұнымен тоқтап қалмады. Ол кез келген мәселе бойынша үнемі шағым жібере бастады. Ақырында ол әуестеніп кетті. Ол Санның киімін, өмірін, тіпті әлеуметтік желілерін бақылауға тырысты. Бір кезде бір әйел Санның достарымен бірге жариялаған суретін көпшілік алдында сынға алып, үстелдегі сусындар мен басқа да сансыз күлкілі нәрселерге шағымданған. Сан ақыры шегіне жеткенде, ол мектеп директорына мәселе туралы хабарлады. Директор оған жай ғана Instagram'ды өшіріп, бұл істі қараусыз қалдыруды айтты. Ол солай істеді. Өкінішке орай, анасы оны қудалай берді.
Ол күннің телефон нөмірін талап етті. Оны алмаған соң, оны өзі тауып алып, қоңыраулар мен хабарламалармен бомбалай бастады. Сан балаға көбірек көңіл бөлуге тырысты. Ол тіпті оны бақытты ету үшін оған арнайы бөлме жасады. Содан кейін бәрі құлады. Бір күні ойнап жүргенде басқа бала оған кездейсоқ соқтығысып қалады. Бала бұған басқа баланың көзіне жұдырықпен ұру арқылы жауап берді. Болған жағдайға қарамастан, анасы ұлының жәбірленуші болғандықтан кешірім сұрамауы керектігін айтты. Басқа ата-ана бастапқыда әрі қарай жүруге дайын болды. Бірақ бұл көзқарасты естігенде ол ашуланды. Менің ұлымның көзіне бір жола зақым келуі мүмкін, деп жауап берді анасы абайсызда. Әдемі, мектептегі зорлық-зомбылық туралы сот отырысын өткізіп, кімнің кінәлі екенін анықтайық. Сот отырысы ұлының кінәлі екенін анықтаған кезде, әйел оның үйіне келіп, қоқан-лоққы жасай бастады. Оған қудалау жалғасуда. Көп ұзамай баланың әкесі мектепке келді. Ол өте үлкен болды. Ол күнді агрессивті түрде итеріп жіберді. Оның өмірі қорқынышты түске айналды. Ақырында Сон анасының үстінен шағым түсірді. Анасы Сон ұлын психологиялық зомбылыққа ұшыратты деп бірден өз шағымын берді. Сон, егер менің кінәсіздігім дәлелденсе, не істейсің, деп сұрады. Әйел жайбарақат, мен кешірім сұраймын, деп жауап берді. Бұл заң. Сон бірнеше ай бойы тергеуде болды. Ақыры оған тағылған айыптар алынып тасталғанда, оған ешкім мән бермеді. Анасы өзінің беделін түсіру үшін бірнеше ай жұмсады. Стрестің күшейгені сонша, күннің психологиялық проблемалары дамып, бетінің жартысы сал болып қалды. Чой мұның бәрін білгенде, анасымен жеке қарым-қатынас жасауды ұйғарды. Оның ең бірінші істегені ұлынан сабақта қарапайым мәселені шешуін сұрау. Ол бірден оған жүгіріп келіп, ұлын барлығының көзінше ұятқа қалдырғаны үшін ұрысып қалды. Бала мәселені дұрыс шешсе де, Чой сыпайы сөйлеп, әңгімені сабырлы түрде жүргізді. Жеңіл және жұмсақ. Бұл оның ұлына деген көзқарасына мүлдем қарама қайшы. Ол үшін бұл нағыз апат болды. Ол оған үнемі, кейде маңызды себептермен, кейде мүлдем себепсіз телефон соғып тұратын. Ол бір рет қатарынан 4 рет қоңырау шалып, әдетте таңертең ұлын қалай оятатынын сұрады. Ол ашуланып, оны ұрып соғып, күйеуін қорқытпақ болды. Сізге хабарлау үшін, менің күйеуім қатты ашуланды. Чой жағдайды бірден ушықтырды. Ол тікелей күйеуінің жұмыс орнына барып, өзін дәрменсіз құрбан ретінде көрсетіп, үнемі кешірім сұрады. Қоғамдық көріністің ер адамды ұятқа қалдырғаны сонша, ол Чойды ұрып жібере жаздады. Оның орнына Чой алдымен оны ұрды. Күйеуімнің ашуланғаны туралы бұл нонсенс деген не? Әйелің осылай айтқан сайын, біз оған мән беруіміз керек пе? Ол жынданып кетті ме, әлде жарылып жатыр ма? Мұның бізге қандай қатысы бар? Күйеуі әйеліне қатты ашуланды. Ашудан күйіп, мектеп директорына шағымдануға кетті. Бұл жолы директор оған тікелей жауап берді. Сіздің ұлыңыздың отбасы бар жалғыз адам ба? Менің мұғалімдерімнің де отбасы бар. Адамдар да оларға қамқорлық жасайды. Әйел күлді. О, енді бәрің де өздеріңді маңызды адамсыңдар деп ойлайсыңдар ма? Ол басқа ата-аналарды жинап, оларды бүкіл мектепке қарсы қоюды шешті. Ол кездесуге келгенде Чойдың қазірдің өзінде бар екенін білді. Ол бәріне бәрін айтып берді. Бұл ғана емес. Ол оның үстінен шағым түсірді. Оның ұлына жасаған қарым-қатынасы үшін, әсіресе оны күшпен үйіне апарып, бүкіл сыныптың алдында қорлағаннан кейін, ол ашуланып, егер менің кінәсіздігім дәлелденсе, не істейсің, деп сұрады. Чой күлді. Мен кешірім сұраймын. Бұл заң ғой, солай емес пе? Оның беделі көп ұзамай құлдырады. Адамдар оның көлік жүргізетін әйел екенін айта бастады. Сонг өзінің экстремалды мінез-құлқына байланысты өзін психологиялық күйзеліске ұшыратты. Ашуланған ол күнді іздеуге шықты. Ол соның үйінен мектепке қарай жүгіріп келе жатқанын көріп, оның артынан қуды. Кенет оның алдынан Чой шықты. Ол алдымен өзін дұрыс таныстырды. Содан кейін оған Сонгпен істеген ісінен құтылмайтынын айтты. Әйел бірден жауап берді. Сонг ұлына жасаған әрекетінен де құтылмайды. Сондықтан Чой оған шындықты көрсетті. Оның ұлы Сонгты анасына ұқсамайтындай жақсы көретін және құрметтейтін. Ол Сонгға телефон соғып, оның келуін өтінді. Сондықтан ол үйінен мектепке дейін жол бойы жүгірді. Олар кездескенде бала көзіне жас алып, Саннан анасының оған себепсіз келтірген барлық қиыншылықтары үшін шын жүректен кешірім сұрады. Содан кейін Чой әйелге қарап, егер сен ұлыңның өзімшіл болып өскенін қаласаң, тек өзіңе қамқор болып, өз қателіктерін ешқашан мойындамасын, және ол қателескен кезде ешқашан кешірім сұрама. Содан кейін оны дәл қазір қалай тәрбиелесең, солай тәрбиеле. Қаласаң, оны позитивті тәрбие деп атауға болады. Бұл сөздер оған қатты әсер етті. Ол өзінің қаншалықты қателескенін алғаш рет түсінді, бірақ бұл тіпті жеткіліксіз болды. Кейінірек біз оның сотта тұрғанын көреміз, ал прокурор оның Санға қарсы жасаған барлық қылмыстарын тізімдейді. Қоқан-лоққы, қудалау және жала жабу. Алайда Сан мұғалім, ал әйел ата-ана болғандықтан, заң оны дәл осындай жағдайда қарапайым жәбірленушіге қарағанда әлдеқайда көп қорғады. Содан кейін ғана ол өзінің іс-әрекетінің ауырлығын шынымен түсіне бастады. Әдеттегідей министр кезекті баспасөз мәслихатын өткізді. Бұл жолы ол министрлік мұғалімдерді ата-анасының билікті асыра пайдалануынан қорғауды күшейту шараларын талқылауға кірісетінін мәлімдеді. Ол мұндай қарым-қатынастан зардап шеккен әрбір мұғалімнен көпшілік алдында кешірім сұрады. Көптеген адамдар, әсіресе қызының оқиғасын білгеннен кейін, қатты әсер етті. Осы уақытта Чой үйде жалғыз отырып, күйеуінің күнделігін қолына алып отырды. Ол парақтарды парақтап отырып,
Оның жаңа мектепке ауысқаннан кейін көп ұзамай жазған жазбасын тауып алды. Ол оның барлық назары Чой есімді бір оқушыға аударылғанын жазды. Өкінішке орай, бұл студент кейінірек оны өлтірген адам болды. Біз білетіндей, Чой әлі де қозғалмады. Біз оның іс материалдарын қайта қарап жатқанын көреміз. Құжаттардан оның Чоймен мектепте кездескенін білеміз. Сол жерде ол оны қайшымен ұрып өлтірді. Ол оны осы ауыр естеліктерден алшақтатпақ болған кезде оның өліміне әкелді. Оған кешкі асқа діни қызметкердің өзі келеді. Чойдың файлды қайта қарап жатқанын байқаған кезде ол оған, егер бұл жұмыс бір күні жеке болып қалса, ол тоқтайды, деп ескертеді. Әділ болу үшін және кек алуға айналады. Бұл дұрыс емес. Чой өзін өзі бақылауды күшейтуге уәде береді. Ол кейінірек команданың қалған мүшелеріне қосылады. Олар жолда келе жатып, кенеттен бір топ жасөспірімнің көлік айдап бара жатқанына куә болады. Көліктің ішінде қолдары байланған қыз бар. Команда оларды бірден тоқтатуға тырысады. Жасөспірімдер үрейленіп қашып кетеді. Жоғары жылдамдықпен қуу басталады. Балалар абайсызда әрекет етіп, бірінен соң бірі апатқа ұшырайды. Ақырында хан оларды тоқтатып үлгереді де, дөңгелегін көлігінің астына алып, оны тоқтатуға мәжбүр етеді. Чой олардың қасына келгенде, жасөспірімдер күліп жібереді. Біз кәмелетке толмаған құқық бұзушылармыз. Не болды? Біз 14 жастамыз. Олар мұны мақтанышпен айтады. Бұл оларға қол сұғылмайтын сияқты. Полиция келіп, олардың артынан мұғалім келгенде, команда таң қалдыратын нәрсені біледі. Бұл балаларға қатысты хаттамалар бұрын жасалған болатын. Жасөспірімдер заңды өте жақсы білетін және оны үнемі қолданатын. Министр оларды босату үшін келеді. Ол бір топ балалардан айласын асырып жібергені үшін команданы келемеждеп үлгермей жатып, сырттағы сол жасөспірімдердің көлігін бүлдіріп жатқанын байқайды. Балалар күліп қашып кетеді. Министр бірден, жарайсыңдар, мырзалар, олардың мектебіне барайық, дейді. Және олар солай істейді. Тергеу басталып жатыр. Чойдың ең бірінші істегені ұлдарға бір күн бұрын болған оқиға үшін кешірім сұрап, хат жазуды бұйыруы. Осы уақытта хан сыныптастарынан олар туралы көбірек білуге тырысып, сұрақ қояды. Барлығы шошып кетті. Ешкім сөйлескісі келмейді. Содан кейін хан мен Бон ұрланған көлікпен ұрланған қызға назар аударады. Мүмкін ол бірдеңе білетін шығар. Олар мектеп жазбаларын тексергенде, оның бар деп белгіленгенін, бірақ еш жерде жоқ екенін біледі. Бұл оның міндетті түрде мектепке барғанын білдіреді. Оны бір жерде біреу жасырған болуы керек. Бонд студенттердің әлеуметтік желідегі аккаунттарын ақтарып, соңында олардың құлыптаулы шкафтың жанында тұрған суреттерін тауып алады. Команда сол жерге асығады. Өкінішке орай, олардың күдіктері рас. Қыз ішке қамалды. Олар оны дереу емханаға апарады. Сол жерде ол ақыры оларға бәрін айтып береді. Ол аздап арықтағысы келетінін шешкенге дейін оның өмірі қалыпты болды. Ұлдардың бірі оған бірнеше таблетка ұсынды. Ол оған тіпті атақты пұттардың да ішетінін айтты. Ол оларды қолданып көргеннен кейін оның әсерін жақсы көрді және үнемі қосымша заттарға оралды. Бала бірте-бірте бағасын көтеріп жатты. Ақырында оның ақшасы таусылды. Ол кезде ол есірткіге тәуелді болып қалған. Бала оған мәселенің шешімін ұсынды. Ол оған жұмыс істей алар еді. Оның орнына ол таблеткаларды жеткізуді жалғастырар еді. Көп ұзамай ол оны басқа адамдарға да сатуға мәжбүр етті. Ол темекіні тастағысы келген сайын, ол және оның достары оны ұрып соғатын. Ақырында олар оны сақтау үшін сол шкафқа қамап қойды. Шарасыздықтан бұл туралы полицияға хабарлады. Полиция оларды қамауға алды. Олар келесі күні босатылды. Жігіттер оны азаптау үшін дереу оралды және оған біз 14 жастамыз деп еске салды. Заң бізге ештеңе істей алмайды. Олар тек ескерту алды. Басқа ештеңе жоқ. Сондықтан олар өздеріне сенімді болды. Кейінірек Чой кешірім сұрағанда балалар бас тартты. Хан бұл қарапайым тәртіп бұзушылар емес, есірткі сатушылар екенін түсіндіреді. Балалар жай ғана күледі. Заң бізді кешіреді. Біз есейген сайын тоқтаймыз, немесе мүмкіндігіміз болса, қамауға аламыз. Чой қуана жымиды. Сабақтан кейін ол оларды ұстап алып, көлікке лақтырады. Сосын оларды тікелей түрмеге апарады. Ұлдар бұған сене алмайды. Бірақ министр түрме директорымен келісіп қойған. Жасөспірімдерге ішке кіруге рұқсат етілген. Олар кірген сәттен бастап қорланады. Ұлдар бірден кетулерін өтінеді. Хан оларға сабырмен, егер сен мені жеңе алсаң, мен сені жіберемін, дейді. Ұлдар олардың саны одан асып түседі деп ойлайды. Олар қателеседі. Хан олардың барлығын бірнеше секунд ішінде жойып жібереді. Содан кейін Бон олардың оқуын өз мойнына алады. Егер олар сабаққа немқұрайлы қараса, хан әрқашан олардың көңілін көтеруге дайын. Солай бола тұрса да, олар менмендікпен әрекет етуді жалғастыруда. Бір күні асханада Чой олардың қасына келеді. Неге дәл қазір біздің кәмелетке толмағанымызды пайдаланып жатқан жоқсың? Сосын оларды кезектің соңына жібереді. Қарапайым тұтқындар алдымен тамақтанады. Бұл ғана емес, олар ең жақсы тағамды алып кетеді. Тұтқындар ұлдарға ермек ретінде қарай бастайды. Кейінірек жасөспірімдерге ыдыс жууға нұсқау беріледі. Олар бақытсыз болып қалады. Содан кейін басқа тұтқын оларға қолдарында тәрелкелері бар жақындайды. Ұлдардың бірі кенеттен оны жұдырығымен ұрады. Чой оны жазалауға келгенде, тұтқын күтпеген жерден баланы қорғауға шығады. Чой оның мейірімділігіне таң қалады. Кейінірек ол оларға тұтқынның өткені туралы айтып береді. Бұл адам бір кездері жан түршігерлік қорлыққа ұшыраған студент болған. Ақырында ол бұзылып, оған жауапты топтың барлығын өлтірді. Жасөспірімдер бұл оқиғаны бірден таниды. Ол жаңалықтардан көрген атышулы бұзақы өлтіруші. Осы сәттен бастап олар одан қорқады. Бірде олардың бірі тұтқынның қасықты жасырып жатқанын көрді. Ол ер адамның оны осы қасықпен өлтірмекші болғанын бірден түсінді.
түсінді. Кейінірек түрме қызметкерлері қасықтың жоғалып кеткенін анықтаған кезде тұтқын оның бар екенін ашық мойындады. Олар оны іздеді, бірақ ештеңе таппады. Кенеттен қасық пайда болды. Шошып кеткен жасөспірім үрейленіп қашып кетті. Қалғандары оны тез ұстап алды. Бейшара бала истерикамен жылай бастады. Осы уақытта түрмеден тыс жерде кәмелетке толмаған құқық бұзушылардың ата-аналары қорғаныс қызметіне наразылық акциясын өткізіп жатыр. Министр оларға тікелей: "Иә, мұндай қарым-қатынас қатал болып көрінуі керек", дейді. "Сенің балаларың періште ғой, солай емес пе?" Сосын оларды келесі күні мектепке баруға шақырады. Ата-анасы келгенде балаларын қайта көргеніне қатты қуанады. Олар бірден діни қызметкерге шабуыл жасай бастайды. "Біздің балаларымыз бұл үшін әлі тым кішкентай", министр сабырмен жауап береді. "Не үшін тым жас?" Содан кейін ол балаларының таратып жатқан таблеткаларын көрсетеді. Ата-аналар бұл жай ғана тағамдық қоспалар екенін бірден айтады. Чой ата-анасының бірін таблетканы жұтып қоюынан тартынбайды. Ата-анасы оны бірден түкіріп тастайды. Кенеттен олар соншалықты зиянсыз болып көрінбейді. Содан кейін діни қызметкер ішінде нағыз есірткі бар басқа пакетті ашады. Қаптама бірдей дерлік. Ол олардың балалары заңсыз заттарды таратып жатқанын және бұл препараттардың қандай зиян келтіруі мүмкін екенін толық түсінетінін түсіндіреді. Егер сіздің балаларыңыз кәмелетке толмағандықтан қорғауға лайық болса, олар ренжіткен балалар туралы не деуге болады? Бұл құрбандар да кәмелетке толмағандар. Олардың да оларды жақсы көретін ата-аналары бар. Ата-анасы кешірім сұрай бастайды. Команда оларға кешірім сұрамау керектігін айтады. Олар өмірі бұзылған қыздан жалбарынуы керек. Қыз келеді. Бақытымызға орай, ол бас тартады. "Мен оларды ешқашан кешірмеймін." Балалар ашуланды. Олардың көшбасшысы бірден оған қарай ұмтылып, шабуыл жасауға тырысады. "Маған бәрібір. Мен кәмелетке толмағанмын. Мені ешкім жазалай алмайды." Хан оны әп-сәтте құлатады. Осы кезде министр олардың барлығын қайтадан түрмеге жіберуді бұйырады. Олардың мүлде өзгермегені анық. Олардың ата-аналары көз жасын тия алмайды. Ұлдар қайтып келгенде ең бірінші көретіні өлтіруші бұзақының жүзі. Олар қатты қорқады. Әсіресе олардың көшбасшысы. Ол бірінші рет құрбанының бір кездері оның мектептегі өмірін ояу қорқынышты түске айналдырғанын айтқанын есіне алады. Енді ол ақыры оның қандай сезімде болғанын жақсы түсінді. Алайда өлтіруші бұзақы өзгерді. Ол Чойға көмектеседі және ешқашан ұлдарға зиян тигізбейді. Ол тек оларды қорқытады. Чой оған риза. Ер адам күлімсіреп, Чой алғыс айтуға лайық деп жауап береді. Оның жұмысының арқасында сайып келгенде оған ұқсайтын адамдар аз болады деп үміттенемін. Кейінірек түрмеде кәмелетке толмаған қылмыскерлердің біріне басқа тұтқын келді. Ер адам кездейсоқ дәрі-дәрмек өндіруге жауапты есірткі бизнесінің жетекшісін білесіз бе деп сұрады. Бала оның кім екенін білетінін айтты, бірақ бұл туралы ешкімге айтпады. Тұтқын жымиды. "Жақсы, біздің бастығымыз адамдардың тым көп білгенін ұнатпайды." Сосын кенет пышағын алып шабуыл жасайды. Чой баланы құтқаруға асығады. Ол оған жете алмай жатып, бөлмеге тағы бір тұтқын кіріп келіп, оның қолын пышақтап тастайды. Бұл тұтқын 2 жыл бұрын Чойдың қалыңдығын өлтірген Чой екені анықталды. Онымен қайта кездесу Чойды қатты сілкіндірді. Осыған қарамастан, ол Чой емделмейінше жақын жерде қалады. Содан кейін Чой оның қасына келіп, тізе бүгіп, кешірім сұрайды. Оның айтуынша, Гейян оған мейірімді болған жалғыз адам. Ол шынымен жақсы көретін жалғыз адам болған. Мұны тыңдау адам төзгісіз. Ол бұрылып кетіп қалады. Көп ұзамай біз Чоның осы уақыт бойы біртүрлі әрекет еткенін байқаймыз. Және дәл сол кезде біз оны шынымен аяй алатындай сезіндік. Көп ұзамай діни қызметкер Чоймен сөйлеседі. Ол оған Чойды қайта көргеннен кейін ренжігенін сезіну табиғи нәрсе екенін айтады. Бірақ ол оған маңызды нәрсені еске салады. Ол енді Гейонның күйеу жігіті емес. Ол қазір күзет қызметінің инспекторы. Команда кейінірек штаб пәтерге оралады. Сол жерден олар қолында үйілген құжаттары бар шаршаған адамды табады. Ол олардан өзін және ұлын құтқаруды өтінеді. Ер адам кенеттен адамдар оған қоңырау шалып, ұлының оларға қарызы бар деп мәлімдей бастағанын түсіндіреді. Алдымен ол және оның әйелі бұл сома аз деп шешті. Содан кейін олар қарыздың 85 миллион долларға жеткенін анықтады. Олар шошып кетті. Олар оны өтеу үшін барын сатты. Олар ұлдарынан құмар ойындарын тоқтатуды өтінді. Олар мұның бәрі ойынның кесірінен болды деп сенді. Осыдан кейін олар тіпті оның смартфонын қарапайым түймелі телефонға ауыстырды. Бірақ біреу оған сенсорлық экраны бар басқа телефон сыйлады. Бала бірден құмар ойындарға қайта оралды. Көп ұзамай әкесінің жұмыс орнында қарыз жинаушылар пайда болды. Және оны барлық әріптестерінің көзінше ұрып соққан. Шарасыздықтан ол менеджерінен оның отставкасын қабылдауын және ең болмағанда зейнетақысын төлеуін өтінді. Содан кейін де қарыздар өсе берді. Оның ұлы құмар ойындарын ешқашан тоқтатқан емес. Содан кейін бір күні бала жоғалып кетті. Ол енді ата-анасымен кездесе алмайтыны туралы хабарлама қалдырды. Әкесі дәлелдемелерді жинауға бірнеше ай жұмсады. Полиция оған ешқашан көмектеспеді. Қорғаныс қызметі оның соңғы үміті болды. Команда оның тарихына қатты әсер етті. Олар тергеуді бастаудан тартынбайды. Бонд жаңа оқушының атын жамылып, бала оқитын мектепке кіріп кетеді. Көзілдірігіне жасырылған камераның көмегімен ол не болып жатқанын жазып алады. Ол көптеген студенттердің бір онлайн ойынды ойнап жатқанын тез байқайды. Олардың бірі күтпеген жерден 1 миллион доллар ұтып алып, достарына дәм татуға бел буады. Бон оларға қосылады. Студент оның алдында ойнай бастайды және жеңіске жетуді жалғастырады. Бон бұл құмар ойын ба деп сұрағанда,
студент оны бірден жоққа шығарады. Сен құмар ойнайсың ба? Мүмкін емес. Біз жай ғана ойын ойнаймыз. Кейінірек Бонд жүйенің жаңа ойыншыларды осылай тартатынын хабарлайды. Ойын оларды оңай жеңістермен тартады. Көп ұзамай Бонд ойынды өзі жүктеп алады. Ол тіпті тіркелу бонусы ретінде 50 мың вон алады. Бұл туралы естіген Чой құмар ойындардың әсіресе Бонд сияқты математикаға сенімді адам үшін қауіпті екенін байқады. Бұл керемет. Онда ойнада, бізге көрсет. Бонд ойнай бастайды. Алдымен ол жеңеді. Әрине, ашкөздікті қабылдайды. Ол ставканы көтереді. Содан кейін ол ұтыла бастайды. Ол түні бойы ойынмен айналысады. Келесі күні таңертең ол іс жүзінде тәуелді болады. Оқушылар не болғанын бірден түсінеді. Олар оған ақшасы жетіспесе, аздап қарыз алуға болатынын айтады. Оларға кепіл ретінде анасының телефон нөмірі ғана керек. Кепіл қабылданады. Олар оған $1000 қарыз береді. Бірақ оған бар болғаны $800 000 береді. Содан кейін олар несие бойынша пайыздық мөлшерлеме күніне 10% екенін түсіндіреді. Сандарды есептегеннен кейін Бонд жылап жібере жаздады. Бұл қарқынмен ол тез арада банкротқа ұшырайды. Студенттер жай ғана иықтарын көтеріп жатыр. Сонда не болды? Ақырында олар ханға Бонд берген нөмірге қоңырау шалып, өзін оның анасымын деп кейіп танытады. Хан оларды әдейі елемейді. Студенттер Бонның отбасы оған мән бермейді деген қорытындыға келді. Нәтижесінде олар оны әлеуметтік шеңберінен шығаруға шешім қабылдады. Чой ханға оны мұқият қадағалауды бұйырады. Ол солай етеді. Өкінішке орай, оның қарны ашты. Тамақ ішуге кеткен сәтте Бонд жоғалып кетеді. Қара көлік келіп, оны ұрлап кетеді. Ішінде тағы бірнеше жасөспірім бар. Барлығы телефондарын беруге мәжбүр. Бақытымызға орай, Бонд ешкім байқамай тұрып, телефонын терезеден жасырын лақтырып үлгереді. Ол көп ұзамай жасөспірімдерді ұрлық сияқты қылмыстар жасауға мәжбүрлейтін топты тапты. Олар оның да осы іске араласқанын қалайды. Бонд бас тартады. Ол тіпті басқаларға ұрлық жасауға тыйым салады. Бұл үшін оны жазалау үшін банданың штаб пәтеріне апарады. Бұл арада команданың қалған мүшелері оны іздеп жатыр. Хан өзін керемет кінәлі сезінеді. Чой оны тыныштандырады. Біз оны табамыз. Баспананың ішінде Бонд хабар алмасу тобына тағайындалды. Олардың міндеті адамдарды құмар ойындарға қатысуға шақыратын кездейсоқ нөмірлерге жарнамалық хабарламалар жіберу. Ол өз командасымен байланысу үшін компьютерді пайдаланғысы келеді. Тағы бір бала оған жасырын түрде бәрі бақылауда екенін ескертеді. Банда мүшелері оны бәрібір ұстап алып, ұрып соғады. Кейін жағдай одан сайын нашарлай түседі. Бонд кездейсоқ ұйықтап жатқанда, олар оны қайтадан ұруға дайындалып жатыр. Бақытымызға орай, ол оларды тоқтата алады. Ол ұйымға қиындық тудырған бұзылған серверді жөндей алатынын айтады. Банда оған қызығушылық танытты. Олар оны жазалаудың орнына оны жұмыс істеуге мәжбүрлейді. Көп ұзамай олар оны тікелей банданың жетекшісіне апарады. Ер адам пышақты Бондға қойып, оған қарапайым ескерту жасайды. Егер сәтсіздікке ұшырасаң, мен сенің бір көзіңді жұлып аламын. Сондықтан Бондның амалы жоқ. Ол отырып басқатырғышты шеше бастайды. Жоспар сәтті болған кезде олар оған өте жақсы қарады. Бұл арада оның командасы ешқандай іс таба алмады. Себебі көлік ұрланып, із-түссіз жоғалып кетті. Сондықтан олар әдетте балаларды ойынға тартатын жігіт Ханды өзіне тартты. Олар одан ойынның логотипі туралы сұрады. Ол мұны көрсеткенде, олар Бондның керемет ақылды екенін анықтады, және ол арқылы оларға жасырын түрде оның орналасқан жерін көрсететін хабарлама жіберді. Олар сол жерге жүгірді, бірақ ол жерде ешкім жоқ екенін анықтады. Осы кезде Чой Бонд бұл жерді ұсталған жерінен байқаған болуы мүмкін деп ойлады. Олар оған қарама-қарсы тұрған ғимаратқа қарай бет алды. Әрине, дәл осы жерде болу керек еді. Хан қатты ашуланды. Ол банданың жасырынған жеріне баса көктеп кіріп, оның қайда екенін айтуды талап етті. Қараңызшы, бұл аздап ақымақ және немқұрайлы болып көрінетін, бірақ кішкентай көздері бар және әдемі жігіт. Чой айналасында болып жатқан төбелесті мүлде елемей, сен айтып отырған бұл әдемі жігіт кім? Деп сұрады. Хан оны елемей, бірден тапқандарының барлығынан сұрай бастады. Жоғалған балалар ақыры пайда болды. Оның ішінде әдемі бала да бар. Хан оның жақсы екеніне көз жеткізу үшін оларға қарай жүгірді. Чой оған, мен сені кездесуіңмен жалғыз қалдырамын, деді. Мен бастықтың соңынан еремін. Бонд көшбасшының орналасқан жерін ашып қойған. Чой келгенде, ол тек банда мүшелерін тапты. Ол олардан ақпаратты алып тастағаннан кейін, олардың бастығының қашып кеткенін біліп, дереу киімін ауыстырды. Ол оның артынан қуды. Ол оны ұстап алып, қолын сындырды. Ер адам мейірімділік сұрап, тізерлеп отырды. Чой, тас, қағаз, қайшы ойнайық, деді. Калмар ойыны сияқты, Чой әр раундта көп күш жұмсамай жеңіске жетті. Өйткені ер адамның сынған саусақтары әрең қозғалды. Сонда Чой, міне, сен мына балалармен не істедің, деді. Сен олардың отбасыларын, білімі мен өмірін қидың, және ол оны тағы да ұрды. Осы уақытта Хан мен Бонд Джей есімді баланы құтқарып қалды. Ол оларға қарап тұрғанын ескертті. Олар оның шын мәнінде олардан көмек сұраған бірінші адамның ұлы екенін анықтады. Кейінірек әкесі оларға алғысын білдіріп, діни қызметкерге ұлының қайтадан қиындыққа тап болуы мүмкін деп қорқатынын мойындады. Діни қызметкер, біз сізге ол үшін жауапкершілікті алуға көмектесеміз, деп жауап берді. Сонымен бірге Чой ұлына оның ең жақын досы бандамен жасырын түрде жұмыс істеп жатқанын және оны әдейі ойынға тартқанын айтты. Тіпті ата-анасы біріншісін тартып алған соң, досы оған басқа телефон сыйлаған. Оның баласы қатты күйзелді. Бала банда оны да қорқытып жатыр деп өзін қорғауға тырысты. Чой олардың барлығы жауапқа тартылатынын айтқан кезде балалар жылай бастады. Біз жай ғана балалармыз. Біздің
бізді пайдаланған ересектер жазалануы керек, біз де құрбанбыз, деп жауап берді Чой. Нағыз құрбан болғандар сенің ата-анаң. Олар шаршағанша жұмыс істеді, бәрін құрбан етті және сен үшін қорлыққа шыдады. Сонда да сенің тоқтауға көптеген мүмкіндіктерің болды, бірақ ешқашан тоқтамадың. Өйткені сен оңай ақшаны жақсы көретінсің. Оның сөздері ақыры оларға жетті. Жаза ретінде Чой оларды толық емес жұмыс күнімен жұмыс істеуге және жалақыларын ата-аналарына ауыртпалық түсірмей, өз қарыздарын төлеуге жұмсауға мәжбүр етті. Ол сондай-ақ олардың телефондарын тәркілеген. Хан оның әлі де қастандық теориялармен айналысатынын түсінгеннен кейін Бонға да солай істегісі келді. Ол тіпті Чойға ол туралы хабарлау үшін қоңырау шалды. Осы уақытта министр қарсылас саясаткермен кездесті. Саясаткер күлді. Мен сенің қызыңмен болған оқиғаны президенттік сайлауда қолдау алу үшін пайдаланып жатқаныңды естідім. Министр күлді. Басқа адамдар туралы жаңалықтарды қаншалықты тез білетініңді білгім келеді. Бірақ қалай болғанда да сіз бұл туралы білмейсіз. Сіздің партияңыз бүгін сізсіз жиналыс өткізіп жатыр. Саясаткер ашуланды. Көп ұзамай мүмкіндік туды. Полиция қызметкері оған қорғаныс қызметіне нұқсан келтіруі мүмкін ақпараты бар флеш дискіні берді. Көп ұзамай ол түрмеде Чоға барды. Оның бұл істі назардан тыс қалдырғысы келмейтіні анық болды. Бұл арада команда мектепте ауқымды тексерулер жүргізді. Олар бұл бағдарламаның ауруларды анықтауға арналғанын ресми түрде мәлімдеді. Барлығы шынайы мақсатты білді. Олар студенттердің арасынан заңсыз заттарды іздеді. Олардың келесі аялдамасы Сеул ұлттық университетіне оқуға түскен көптеген студенттермен танымал Сеонин мектебі болды. Келгеннен кейін олар сыныпта бірнеше адам ғана бар екенін білді. Бұл мектептегі ең жақсы оқушылар, деп түсіндірді Бон. Олардың барлығы дәрігер болғысы келеді. Олар бір баланың жақсы көрінбейтінін байқады. Олар оны тексергенде, оның қансырап жатқанын байқап, дереу ауруханаға жеткізілді. Чойды таң қалдырғаны басқа студенттердің реакциясы. Бұған ешкім мән бермейтін сияқты. Олардың назары емтиханға аударылды. Тіпті баланың анасы да келіп, бірден жалғастыруын айтты. Ол өзін өте нашар сезінетінін айтқан кезде, ол бәрі жақсы, деп жауап берді. Қалғандарының бәрі де шаршады. Содан кейін ол оған белгісіз таблеткаларды берді. Ол оларды жұтып, ауырып, анализін аяқтады. Кейінірек студенттерге скринингтен өту керек екенін айтты. Аналар бұл туралы естіген бойда, олар мектепке асығып, процесті тоқтатуға тырысты. Өйткені балаларының жеке сабақтары жоспарланған болатын. Олар Чоймен бетпе-бет келіп, оны қорқытты. Чой сабырлы түрде әкімшіліктің барлық өкілеттіктері бар деп жауап берді. Егер сіз оқу уақытын жоғалтып аламын деп алаңдасаңыз, олар ертең таңертең мектепке барар алдында тест тапсыруы мүмкін. Аналар балаларының есірткіге ешқашан қол тигізбеуін талап етті. Чой, біз сіздің балаларыңызды қорғауға тырысамыз, деп жауап берді. Біз олардың ешқайсының кенеттен қайтыс болғанын қаламаймыз. Мұндай жауап оларды бірден алаңдатты. Осы уақытта түрмеде отырған саясаткер Чодан алған жарақаттары туралы сұрады. Жаңалықтар станциялары бұл оқиғаны тез қабылдады. Бұқаралық ақпарат құралдары Чой мен қорғаныс қызметін айыптап, кәмелетке толмағандарды түрмеге қамау, одан кейінгі барлық нәрсеге әкелді деп айыптады. Хан мен Бон оның салдарын болдырмауға тырысты. Чойға бәрібір болды. Келесі күні ата-аналар балаларын тестілеуге алып келді. Көп ұзамай емтихан нәтижелері жарияланды. Менің анасы оның бағаларынан шошып кетті. Ол өзінің ауырып, тіпті есінен танып қалғанын түсіндіргенде, ол бұл сылтауды жоққа шығарып, оған барлық құрбандықтарын еске салды. Олардың бастапқыда Сеулден тыс жерде тұрғаны белгілі болды. Ол көптеген жылдар бойы ұлының дәрігер болуын армандады. Ол табиғатынан ақылды болса да, Сеулге көшкеннен кейінгі бәсекелестік деңгейіне таң қалды. Ол олардың үлкен үйін сатып жіберді. Мектептің жанындағы кішкентай пәтерге көшті. Тіпті оны үнемі қадағалап отыру үшін жатын бөлмесінің есігін алып тастады. Күйеуі солай деп ойлады. Бұл абсурд болды. Ол сенің ағаң дәрігер болды. Оны бәрі құрметтейді деп жауап берді. Менің ұлым да солай істейтін болады. Олардың ұлы оны қанағаттандыру үшін шексіз білім алды. Бірақ ол әрқашан одан да көп нәрсені талап етті. Ол ең жақсы оқушылардың қайда оқитынын анықтап, соңында олардың арасындағы ең ықпалды ата-ананы анықтады. Ол қымбат сыйлықтар сатып алып, элиталық мұғалімдерге қол жеткізуге тырысып, өзін қорлады. Бұл сәтсіздікке ұшыраған кезде ол кеңес сұрады. Бай әйел ақыры оған таблетка берді. Олар зейінін жақсартты. Осыдан кейін Миннің ұпайлары айтарлықтай жақсарды және ол элиталық сыныпқа қабылданды. Бірақ тексеру бәрін анықтады. Чой ата-анасына бұл затты қолдануға заңмен тыйым салынғанын айтып, оны дереу тоқтатуды бұйырды. Содан кейін дәрігер алаңдатарлық жаңалықты айтты. Миннің нәтижелері ең қауіпті болды. Оның анасы ақырында есірткі сатушыны тапқанша зейінін шоғырландыру үшін интернеттен күштірек құралдарды іздеді. Өзі де байқамай, өз ұлын тұзаққа түсіріп алған. Оның бағасы көтеріліп жатқанда, ол келтірілген залалға мән бермеді. Ол кезде Мин есірткіге толығымен тәуелді болатын. Ол қосымша дәрі сұрады. Анасы оны бермекші болған кезде Чой пайда болды. Қорқып, есікті ашудан бас тартты. Сондықтан Хан балконнан ішке кірді. Команда Минге басқа дәрі қабылдауға рұқсат бермеді және оны дереу ауруханаға жеткізді. Содан кейін Чой анасымен сөйлесті. Қайғылы жайт. Ол бұл туралы басынан білген. Ол есірткінің ұлына қаншалықты әсер еткенін көрді. Бірақ оның бағалары жақсара бергендіктен оған мән бермеді. Ол медициналық училищеде оқуын жалғастыру керектігін айтып, онымен кездесуді талап еткенде Чой, егер сен медициналық училищені қатты жақсы көрсең,
онда өзің оқы, деп жауап берді. Ол ona жүктеген барлық кестелер мен оқулықтарда келді. Сен медициналық училищеге түсу үшін қажетті бағаларды алған кезде мен сенімен кездесуге рұқсат етемін. Ол оны әзілдеп жатыр деп ойлады. Олай емес. Ол оны ұлы қалай өмір сүрсе, солай өмір сүруге мәжбүр етті. Ол дәл сондай аз тамақ алды. Әрең ұйықтады. Ол көзін жұмған сайын Чой оны оятып жіберетін. Ол тіпті төсегінен матрасты алып тастады. Ол түсініктеме беруді талап еткенде, ол сен ұлыңның бөлмесіндегі есікті үнемі бақылап тұру үшін тазаладың, деп жауап берді. Сен үшін жайлылық та маңызды емес. Сонымен қатар, мен бастапқыда ауыр абстиненция белгілерінен зардап шекті. Бірақ соңында ол бір нәрсені түсінді. Жүрегінің түбінде анасының қысымы оның өлгісі келді. Таблеткалар бұл сезімдерді уақытша өшірді. Сондықтан ол тәуелді болды. Егер ол оларды өлімнен сақтану үшін қабылдаса, өмір сүру үшін тастап кетер еді. Ол бірте-бірте қалпына келді. Бір күні анасы ақыры шыдай алмай, қашып кетуге тырысты. Чой оны тоқтатқанда, ол мен ұлым үшін бүкіл өмірімді құрбан деп жылай бастады. Чой, жоқ, сенің ұлың сен үшін бәрін құрбан етті, деп жауап берді. Естеліктер оның жылдар бойы оны өзі үшін дәрігер болуға қалай көндіргенін көрсетті. Ол ренжіген кезде де, ол оны бақытты еткісі келгендіктен оны орындады. Ол ақыры көзіне жас алды. Кейінірек мен Боннан, мен өз өмірімнен не қалайтынымды қалай түсінемін, деп сұрады. Бон, әртүрлі қызмет салаларын зерттеп, өзіңізге ұнайтынын таңдаңыз, деп жауап берді. Ол барлығын балаларға арналған кітаптармен таныстырды. Мен оларға қатты ұнады. Тіпті бұл идеяны келемеждеген хан да оқу кезінде көзіне жас алды. Ақырында Чой менің анасын кешірді. Ақыры ұлын қайта көргенде, оның бірінші ісі оның денсаулығын тексеру болды. Содан кейін ол дәптерге қарап, ондағы оқу жазбаларын көруді күтті. Ол жерде мүлдем бос болды. Баласы оған енді дәрігер болғысы келмейтінін жайбарақат айтты. Ол тіпті биыл емтихан тапсырмады. Өйткені ол ақыл ойына дайын емес еді. Ол одан өз ойын өзгертуін өтінді. Бірақ ол өз ұстанымын берік ұстанды. Мен өмірімді өз жолыммен өткіземін. Енді сенің өз жолыңмен өмір сүретін кезің келді. Кейінірек министр концентрациясы жоғары есірткі немесе басқа да заңсыз заттарды қолданып ұсталған кез келген адам емтихан тапсырудан шеттетілетінін хабарлады. Тәркіленген айғақтарды қарап отырып, Чой таблеткаларды байқады. 2 жыл бұрын жиналған. Олар оның күйеу жігітінің күнделігіндегі суреттерге ұқсайды. Олардың қасында мен Чоны кешіре аламын ба деген жазба болды. Чой кенеттен бұл іс пен есірткі саудасының арасында тікелей байланыс бар екенін түсінді. Жемқор саясаткер Чоға үлгілі мінез құлқы үшін түрмеден мерзімінен бұрын босатуға көмектесе бастағанда, жағдай одан сайын таңғалдырды. Барлық күткендерге қарамастан, Чо мектепке қайта оралды. Ата-анасы ашуланды. Ол сияқты адам балалармен қалай бірге оқи алады? Хан қатты ашуланды. Барлығына қысым жасалды. Чой, алайда, Чоға барып, бұл жолы қарапайым студент бол, деді. Чо өзін сыныптастарымен таныстырды. Көптеген адамдар оны мұғалімінің өліміне себепкер болғаны үшін мазақ етті. Ол оларды елемеді. Кейінірек ол бірнеше оқушының Сем есімді баланы үнемі қоршап тұрғанын байқады. Ол бірдеңе дұрыс емес екенін сезді. Көп ұзамай Чо командаға қонаққа келді. Хан Джонның атын атағанда жарылып кетті. Ол төбелесті бастағанша оны алып тастауға тура келді. Чо Сангты Чи мен оның тобы қорлағанын түсіндірді. Чой сынып жетекшісіне сұрақ қойғанда, ол әдеттен тыс ештеңе байқамағанын айтты. Содан кейін Чой кенеттен Санды достарынан тартып алды. Дәл осы сәтте барлығының интернет байланысы үзілді. Санға қарап, Чой, сонымен, сен олардың Wi-Fi желісісің бе? Деді. Сан мұны жоққа шығарды, деп жалғастырды Чой. Сен әрқашан ортада отырасың. Олар сенің айналаңа жиналады. Сен бірінші болып телефоныңды алдың, ал сенің жаныңда үлкен қуат көзі бар. Бірнеше минуттан кейін басқа студенттер байланысын үзіп, бізге қарай жүгірді де, Чойдың қасында тұрған Санды көргенде шошып кетті. Әсіресе қорқыту фактісі бойынша тергеу жүріп жатқанын білгеннен кейін, Сан дереу оларды қорғауға келіп, оларды алып кетті. Чой Бонға оларды қарауды тапсырды, бірақ Бонды университеттегі ескі курстасы байқады. Хан ұялшақ кейіп танытып, бастаманы өз қолына алды. Ол Чиге дәл жоспарлағандай жақындады. Күткендей, ол оны бірден балағаттап кетіп қалды. Команда оның дауысын жазып алып, Семмен байланысу үшін еліктеуді қолданды. Алдау арқылы олар Netflix құпия сөзін алды. Есептік жазбаны зерттеген кезде олар күдікті нәрсе тапты. Сонымен бірге Санның телефон нөмірі, тамаққа тапсырыс беру, мотоциклдерді жалға алу, онлайн ойындарды тіркеу және әртүрлі транзакцияларды орындау үшін пайдаланылды. Шындық белгілі болды. Chess Group Санның аккаунттарын, оның жеке мәліметтерін және телефон нөмірін пайдаланды. Олар тіпті оның жеке басын пайдаланып, тауарларды онлайн сатуға, ақшаны сақтауға және жоғалып кетуге мүмкіндік берді. Ашуланған сатып алушылар сатушының ізіне түскенде, олар Санды тапты. Нәтижесінде ол ешқашан жасамаған алаяқтығы үшін соққыға жығылды. Үмітін үзген Сан Чиден ақшаны қайтарып беруін және оған көмектесуін өтінді. Чи жай ғана сабырлы бол деп жауап берді. Әлдене, енді маған сенбейсің бе? Күннің әрқашан әлсіз және мойынсұнғыш бола бермейтіні белгілі болды. Бір кездері оның өзін өзі бағалауы болған. Ол тіпті анасына не болып жатқанын айтуға тырысты. Оның анасы Чидің анасымен бетпе-бет келіп, Чиді Санды қанады деп айыптады. Чи мұны бірден жоққа шығарды. Содан кейін ол оларға Санның телефон нөмірінен сіңлісіне жіберілген орынсыз бейнені көрсетті. Санның анасы сайып келгенде бәріне өз ұлын кінәлады. Қорланып, кешірім сұрап кетіп қалды. Осыдан кейін ол Санды қорқыта бастады. Егер сіз мені тағы бір рет әшкерелесеңіз, мен бұл бейнені сыныптағы әрбір қызға телефон нөміріңізді пайдаланып жіберемін. Сан осы сәттен бастап оған мойынсұнды. Тіпті өз анасы да оған енді сенбеді. Ол жай ғана оның қарызын төледі және бұл мәселені елемеді. Сан жалғыз отырып жылап отырды. Чоны кездейсоқ көріп, қорғаушыларға сеніп,
шағым түсіруге кеңес берді. Келесі күні олар бәрін хабарлауға тырысты, бірақ Чи бірінші болып әрекет етті. Ол Санды қорлады деп айыптап, шағым түсірді. Мектептегі зорлық-зомбылық туралы тыңдау тағайындалды. Тыңдау барысында шындық толығымен жоққа шығарылды. Сан бұзақы ретінде бейнеленді. Ал Чи құрбан болды. Үшінші рет Санның анасы ұлына сенуден бас тартты. Ол тіпті Чи мен оның анасынан кешірім сұрады. Сан үнсіз отырып, көзіне жас алды. Чой оған жақындады. Тыныш жылаудың қажеті жоқ. Қатты жылағаныңыз дұрыс. Сан оған ешкім сенбеді деп жауап берді. Мен сенемін, деп жауап берді Чой. Содан кейін ол көмектесуге уәде берді. Дәл осы кезде олардың жоспары басталды. Хан мектепке аудармашы студент ретінде оқуға түсті. Оны көрген сәтте ол оны бұрын кездескен ебедейсіз қыз деп таныды. Оның бірінші сұрағы: сізде Netflix есептік жазбаңыз бар ма? Болды. Хан тек Netflix туралы ғана емес, сонымен қатар ойындар, қолданбалар және сансыз жазылымдар туралы ақпаратқа толы беттерді ашты. Бәрі таң қалды. Олар оның ескі мектебінде Wi-Fi желісіне жауаптымы деп сұрады. Ол жоқ деп жауап берді. Олар мені ыстық нүкте деп атады. Жігіттер күліп жіберді. Олар оның қуат көзінен дәл осындай әсер алды. Ол телефондарын қарызға алуды өтінгенде, олар еш ойланбастан қайтарып берді. Бон оларды бірден жарып жіберді. Осы сәттен бастап хаос басталды. Олардың телефондарынан жұмбақ хабарламалар келе бастады. Түрлі тауарлар сатып алынды. Тауарлар сатылымға шығарылды. Бәрі бейберекетсіздікке ұшырады. Ақыры Чи бұзылды. Ол Ханмен бетпе-бет келіп, оны бұл үшін жауапты деп айыптады. Ол оны ұрмақ болғанда, Хан алдымен оны ұрды. Ол оған шабуыл жасау үшін орындықты алған кезде, ол кенеттен айқайлады. Мектептегі зорлық-зомбылыққа қарсы тағы бір комитет құрудың уақыты келген сияқты. Тыңдау келесі күні өтті. Хан соққыға жығылған және дәрменсіз болып көрінді. Ол бірден күлді. Ол жай ғана кейіп танытады. Оған ешкім сенбеді. Санмен дәл осылай болды. Чи бұрын психологиялық жарақат алғанын айтқан кезде, бәрі оған сеніп, бұл үшін Санды кінәлады. Содан кейін Хан өзінің шынайы болмысын ашты. Қорғаныс қызметі тергеудің аяқталғанын хабарлады. Бұзақы Сан емес, Чи болды. Мен оны ешқашан ұрған емеспін, деп наразылық білдірді Чи. Чой, сен одан да жаман нәрсе жасадың деп жауап берді. Егер Чи физикалық зорлық-зомбылық жасаса, Сан дәлелетінде көгерген жерлерін көрсетуі мүмкін. Оның орнына Чи ешкім көре алмайтын жараларды қалдырды. Санның анасы ақыры оған ешқашан сенбегені үшін кешірім сұрады. Содан кейін Сан екеуі командаға алғыстарын білдірді. Барлығы Чо келгенше тойлап жатты. Сен менен қиындық тудырмауымды сұрадың, деді ол Чойға, бірақ мойындадың. Бұл жолы мен саған көмектестім. Оған ешкім мән бермеді. Кейін Чо қайын атасымен бірге ішіп отырған қария қызын есіне алғанда эмоцияға алдырды. Чо түнеп қалды. Қарттың жылағанын естіп, оны қалай біріктіргенін есіне алды. Алғашында бір-бірін қызғанған. Ақыры олар дос болып кетті. Чо да жылап жатқанын көрді. Осы кезде Чи мектепте Чомен бетпе-бет келді. Ол оны өмірін құртты деп айыптады. Чо оған алдымен Санның үстінен шағым түсіруге кеңес бергені белгілі болды. Чоның айтуынша, егер ол алдымен шағым түсірсе, ол жәбірленушіге ұқсайды. Чи қатты ашуланды. Осының кесірінен бәрі жойылды. Чо сабырлы түрде, ештеңе жойылған жоқ, деп жауап берді. Мен мұның бәрі болғанын қаладым. Чи оған мұқият қарады. Не айтқың келеді? Менің өмірім құрдымға кетті. Мен өліп бара жатқандай сезінемін. Чо күлді. Дәл солай. Сосын оны төбесінен итеріп жіберді. Кейінірек Чо жемқор саясаткермен кездесіп, оған Чидің қорғаныс қызметі оның өмірін құртып, өлімді қалайтынын айтқан жазбасын берді. Саясаткер аң-таң болды. Сен оны қайдан алдың? Көп ұзамай жаңалықтарда Чидің ғимараттан құлап кеткені және қазір өз-өзіне қол жұмсау әрекетінен кейін комада жатқаны туралы хабар шықты. Саясаткер Чоға сенімсіздікпен қарады. Сен дәл не істедің? Біздің мақсаттарымыз бір-біріне сәйкес келеді, деп жауап берді Чо. Бұл туралы ұмытпа. Содан кейін ол саясаткерді басынан бастап айла шарғы жасағанын анық айтты. Саясаткер шошып кетті. Өткенге көз жүгіртсек, ол Чо алғаш кездескен сәттен бастап оны басқарып келе жатқанын түсінді. Енді ол тұзаққа түсіп қалды. Өзін қорғау үшін оның одан да жемқор болудан басқа амалы қалмады. Министр ауруханада Чиге барғанда, саясаткер бұл жазбаны баққа жіберді. Күзет қызметіне қатысты жанжал одан сайын күшейе түсті. Осы уақытта Чо мектеп ғимаратының жанында наразылық акциясын өткізіп, күзет қызметіне тыйым салуды талап етті. Чой келгенде, Чо оған абайсызда сәлем берді. О, сен келдің. Чой оған таблеткалардың бірін көрсетті. Сен оларды өзің жасайсың ба? Иә, деп жауап берді Чо. Ал, бұл не болды? Сен мұны дәлелдей алмайсың. Содан кейін ол мысқылмен, Джон, екеуің әрқашан басқа адамдардың мәселелеріне әуес болдыңдар, деп қосты. Ақыры ашы шындық ашылды. Джон оған шын көңіл бөлді. Өйткені ол үнемі сабақтан қалатын. Ол оның үйінің сыртында күтіп, жараларын емдеп, жарақат алған сайын оны бақылап отырды. Ол оған барлық мүмкіндікті берді. Оның ешқайсысы оны өзгерткен жоқ. Ақырында ол мектептерде есірткі сатудың керемет тиімді екенін түсінді. Дәл осы себепті ол мектепке қайта оралды. Джаян оның қайтып келгеніне қатты қуанды. Бірақ бір күні ол сөмкесінде жасырылған таблеткаларды тапты. Чо қатты күлді. Ол тым қызық болды. Егер ол ондай болмаса, мен оған үйленетін шығармын. Чой бұдан былай шыдай алмады. Ол оны ұрды. Чо бірден мейірімділік сұрады. Оның салдары ауыр болды. Команда сабақтан шеттетіліп, мектептерге баруға тыйым салынды. Чо жеңісін тойлап жатқан еді. Оның ұйымы тез кеңейіп, есірткіні барлық жерге тарата бастады. Сан сияқты студенттер курьер ретінде пайдаланылды. Оларға кроссовкаларды жеткізіп жатқанын айтты. Бұған көпшілік сенді. Көп ұзамай операция 17 мектепке таралды. Оқушылар ақша табуға әуестеніп, сабаққа барудан гөрі
тамақ жеткізуге көбірек уақыт жұмсай бастады. Мұғалімдер үмітсіз болды. Көптеген адамдар қорғаныс қызметінің қайта оралуын қалады. Бірде Санс Чоймен жасырын байланысқа шықты. Ол қораптардың бірін ашып, шындықты білді. Ол бәрін айтқысы келді. Өкінішке орай, Чо оны бірінші болып ұстап алып, кездесуді тоқтатуға мәжбүр етті. Операция жалғасуда. Содан кейін Джун өз мектебінде күдікті әрекетті байқады. Ол команданың штаб пәтеріне барған кезде, ресми рұқсаттың жоқтығына қарамастан, олардың әлі де жұмыс істеп жатқанын көрді. Оның себебі көп ұзамай белгілі болды. Білім министрі бүкіл ел бойынша мұғалімдерге қорғаныс қызметімен ынтымақтасуды сұрап, хат жолдады. Концентрациядағы есірткі заттары барлық дерлік мектептерге еніп кетті. Джун көмекке біреу келді ме деп сұрады. Басында ешкім келмеді. Содан кейін күтпеген жерден көптеген мектептерден мұғалімдер келді. Олар дәлелдер келтіріп, оқушылары үшін қатты уайымдайтындарын мойындады. Команда оларды Чоның соңынан еріп, бұрын құтқарған студенттердің көмегімен дәлелдер жинап жүргендеріне сендірді. Мұғалімдер ақыры босаңсыды. Министр бірден тағы бір баспасөз мәслихатын өткізді. Ол тергеу барысы туралы көпшілік алдында айтып, Чоны басты күдікті деп атады. Чо және оның адамдары қалған керек жарақтарын тез жинап, қашып кетті. Команда мектептерге оралғанда, оқушылар олардың оралуын құптады. Олар ақыры Чо туралы шындықты білді. Тергеушілер оның жасырынған жерін тінткенде, оның жабық шкафтан басқа бос екенін анықтады. Ішінде құнды нәрсе бар деп ойлап, оны ашуға тырысты. Сонда Чой мұның тұзақ екенін түсінді. Ол ескерту жасады. Шкаф ашылып, есірткі бұлтын шығарды. Хан бірден бонды жасырып, затты өзі жұтып қойды. Чой терезелерді ашуға асыққанда, Чо мен оның адамдарының қашып бара жатқанын байқады. Сосын артынан ханның айғайлағанын естіді. Менің ұша алатынымды білдің бе? Ол өзін Чоның адамдарына лақтырып жіберді. Олардың бірі оған шабуыл жасау үшін бұрылды, бірақ Чойдың оған қарай бет алғанын көрген бойда қашып кетті. Хан қалған екеуін жеңе алатынына сенімді болды. Өкінішке орай, есірткі оның пайымдауына толығымен әсер етті. Ол қатты соққыға жығылды. Бір сәтте Бонд алға шықты. Өзінің қымбат сауыт сайманын киіп, төбелеске кірісті. Бір қызығы, ол шынымен де жеңіске жетті. Осыдан кейін ол ханды алып кетіп, оның қалпына келуіне көмектесуге тырысты. Кенет ол оны құшақтап алды. Бон бірден үрейлене бастады. Осы кезде Чой Чоның ізіне түсті. Чо қорқып кеткен бірнеше студенттің артына тығылды. Чой оларды шетке итеріп жіберіп, тура оған қарай беттеді. Осы кезде Чо 2 жыл бұрын болған оқиғаны есіне алды. Джон таблеткаларды тапқаннан кейін онымен жанжалдасып қалды. Ол туралы полицияға хабарлаған жоқ. Оның орнына ол оған берілуге соңғы мүмкіндік берді. Чо жылап, келіскендей кейіп танытты. Ол оны құшақтау үшін алға шыққанда, ол оны пышақтап тастады. Содан кейін ол сабырлы түрде өзінің проблемалы кәмелетке толмаған екенін түсіндірді. Ең нашар жағдайда ол бірнеше жыл түрмеде отырып, қайтып оралады. Мектептегі есірткі бизнесінен бас тарту өте тиімді болды. Алайда ол ешқашан үйленбей тұрып өледі. Сатқындық оны бөлшектеп тастады. Қазіргі уақытқа оралсақ, Чой Джонның сөзін дәл-дерлік қайталады. Ол Чойға дәл осындай соңғы мүмкіндікті ұсынды. Чо құлап қалды. Жоқ, бұл тым көп. Чой ештеңе істей алмай тұрып, Чоның адамдары санды қорқыта бастады. Чо мүмкіндікті пайдаланып, Чойды Джонды қалай ұрса, солай ұрды. Ол тіпті қарсылықты болдырмау үшін санды қысым тұтқасы ретінде пайдаланды. Хан осының бәріне куә болды. Әлі де есірткінің әсерінен Бон оны дұрыс оятуын өтінді. Ол солай істеді. Хан бірден ұрысқа кірісті. Чой санның қауіпсіз екеніне сенімді болған соң, ақыры кері соққы берді. Ол Чоны ұстап алып, аяусыз ұрып жіберді. Бәрі одан кек алады деп күтті. Оның орнына ол тоқтады. Ол Чоны тірі қалдырды. Бұл да сенің соңғы мүмкіндігің. Чо жылап есінен танып қалды. Сен онымен кім болдың деп ойладың? Періштелер, деп жауап берді Чой. Жоқ, біз сені қорғауға тырысатын ересек адамдармыз. Чо алғаш рет шын жүректен өкінгенін сезді. Ол одан сайын жылай бастады. Бұл арада Чо Джонның оған күлгенін елестетті. Ол оның өзін ұстағанын мақтан тұтты. Министр Чоны тұтқындау үшін жеке өзі келді. Ол Чоның Чойды пышақтап тастағанын білгенше сабырлы болды. Содан кейін ол жарылды. Бұл жеткілікті болды. Менің оның қайын атасы екенімді түсінесің бе? Полицейлер оны әрең тыныштандырды. Кейін тағы бір баспасөз мәслихаты өтті. Команданың жанында тұрып, министр күзет қызметі студенттерді бақылау үшін ешқашан болмағанын түсіндірді. Оның мақсаты білім беруді жақсарту, мектептерді қорғау және адасқандарды түзетуге көмектесу болды. Кейінірек топ Джонның қабіріне барды. Ол оқушылардың хаттарымен жабылды. Олар кетіп бара жатқанда, Бон кездейсоқ ханның қолынан ұстап алды. Екеуі де ұялып қатып қалды. Мұны діни қызметкер байқады. Ол сөйлей алмай тұрып, Чой, олар бір-біріне жынды, деді. Олар бұл туралы әлі білмейді. Барлығы күлді. Біраз уақыттан кейін команда талантты баскетболшының командаластарын мазақ етуіне байланысты жаңа жағдайға тап болды. Бон Чой костюмінде пайда болды және шамамен 5 секунд бойы әсерлі көрінді. Содан кейін баскетболшы орнынан тұрды. Бон өзіне деген сенімділігін бірден жоғалтты. Спортшы оны бір қолымен көтеріп алды. Хан оған қарай жүгірді, бірақ оны шетке итеріп жіберді. Екеуі де жерге құлап түсті. Олардың сыныптастары үміттерін үзді. Содан кейін Чой пайда болды. Ол жағдайды бұрынғыдай шешті. Ол келіп, ойыншының бетінен ұрды. Жемқор саясаткерге келетін болсақ, ол ақыры қамауға алынды. Министр оған барып, Чоның жазбасы туралы білетінін, бірақ оны әдейі жасырғанын айтты. Бұл оған әкелді. Саясаткер, сен кімсің? Деп айқайлады. Сен ешқашан қателеспейтін періштесің. Министр, жоқ, аға, мен де қателесіп жатырмын деп жауап берді. Сосын оның бетінен ұрды. Оқиға әділеттіліктің орнауымен, қорғаныс қызметінің қалпына келтірілуімен және Джонның құрбандығының ақыры марапатталуымен аяқталды. Оқиға осымен аяқталады.